Қайырлы таң, құрметті көрермен, тікелей эфирде оян таңғы бағдарламасы. Студияда мен Бек Садуақас, және сұлуда сымбатты әріптесім Арай Құсайынова. Армысыздар, ардақты ағайын, ұйқыдан сергек оянған шығарсыздар. Алдағы 3 сағат бойы оян бағдарламасы сіздерге қызық ақпараттар, пайдалы кеңестер, әдемі ән, әсерлі әңгіме ұсынады. Я ендеше арнадан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар дейміз, ал дәл қазір бүгінгі бағдарламадан көретіндеріміздің аңдатпасын бірге көріп алайық. Спорт денсаулық кепілі, жаттығу залына бармай-ақ, бөлмемізден шықпай-ақ, тәніміздің саулығы мен сымбатын жақсарталамыз ба? Әлемде әрбір 5 минут сайын 2 миллион кесе кофе ішіледі, ал біздің елде кофехана ашу оңай ма? Таңбалардың да айтары бар. Әр таңбаның не сыр бүккенін білгіңіз келе ме? Ән өнердің падишасы Роза Бағланова атындағы халықаралық вокалдық конкурс өтеді. Бұл байқаудың мақсаты не? Шарттары қандай? Оянды көріңіз. Оянда айтамыз. Я сонымен қымбатты көрермен, бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіздің қысқаша аңдатпасы осындай болды. Ара енді таң атпастан әрине көтеріңкі көңіл болу үшін не істеу керек? Меніңше бір билеген дұрыс шығар. Иә, дұрыс айтасың. Ән тыңдау керек, би билеу керек. Ал ендеше арнамызда дәл қазір арнайы сіздер үшін жақсы бір ән. Арнадан алыстамаңыз, бірге билейік, көтеріңкі көңіл күй болсын. Я бір күшті билеп алдық, көтерілді көңіл күйіме. Қазыбек Құрайыштың дәл осындай бір күшті әніне көңіліміз бір көтеріліп қалды. Енді Арай, сен тұрмысқа шыққан кезде, балалы болған кезде өз балаларыңды ата әжең тәрбиесіне берер ме едің? Енді білмеймін, Байын Мақсатына өз бір сұхбатында айтып еді ғой, әркім өз баласын бақсын деген сияқты. Мен енді әжемнің қолында өстім, бірақ мен де сол кісі сияқты ойлаймын. Оны неге сұрадым? Себебі режиссер Асхат Кучинчирековтың «Бауырына салу» деген фильмін көрдім, және бір үлкен терең ойға баттым. Ендіше бүгінгі күннің сауалы ретінде қалың көрерменге осы сұрақты қояйық. Құрметті ағайын, қазақтың дәстүрі бойынша немерені ата әжесінің тәрбиесіне берген дұрыс па? Ойларыңызды оянда талқылайық. Иә, сіздердің пікір біз үшін өте маңызды. Біздің байланыс нөміріміз 75-77-88, Астана қаласының бағыты 71-72. Хабарласыңыздар, бірге пікірлесейік. Енді, Арай, пікір келгенше бір жақсылап тұрып сюжет көрген дұрыс шығар. Иә, Бекжан, енді Бек деп айтайын, иә. Сен бір жақсы сөз туралы бір мақал мәтел білесің бе? Тух шүркін, Арай, ол не дегенің? Жалпы бабаларынан 100 томға жүк боларлық сөз қалған қазақтың баласымын. Сол себепті мысалы жақсы сөз жан азығы дейді, жақсы сөз жанға шипа. Одан қалай берді, жақсы сөз жарым ырыс. Осылай тізім кете береді. Иә, бәсе содан кейін екен ғой біздің тойларда бастан аяқ тілек айтумен өтетіні. Иә, тілек деген жалпы жақсы, Арай, шын жүректен, шын көңілден шыққан бір ауыз сөз адамды қанаттандырады, кейде тіпті адамның тағдырын өзгертеді. Иә. Сенен жақсы сөз туралы мақал сұраған себебім осы таңғы тілек айдарын хабарлағанда қолдайын дегенім ғой. Дәл қазір осы айтып отырған жанға азық, көңілге медет болар жақсы сөздерге толы таңғы тілек айдарына кезек береміз. Бірге көреміз. Қайырлы таң деймін. Бүгінгі күндеріңіз сәтті болсын, дендеріңіз сау болсын. Отбасыларыңыз аман болсын, отанымыз тыныш болсын. Арман мақсаттарыңызға жете беріңіздер. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Алла амандығын берсін. Еліміз гүлдей берсін, Астанамыз. Мына Қасым-жомарт Тоқаев айналайын, аман болсын. Талай бата бергеніміз қабыл болсын. Қайырлы таң, Қазақстан. Қазақ халқы ешқашан ауырмай бақытты бола берсін. Аман сау болсын, еліміз аман болсын, тарихты ұмытпайық, ата-бабамызды ұмытпайық. Сол біздің енді рухымыз ғой, соны көтеріп, бәрімізге сол жұғысты болсын. Барлығына тілейтінім, жақсы көңіл күй, ашық аспан, әрқашан күліп жүріңіздер. Мемлекетіміз дами берсін, бізде барлық жақсы болсын, Құдай қаласа. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қазақ елі жасасын десін. Қазақ елі аман болсын, тек қана осындай дүбірлі тойда бас қосып шапқылап аман есен жүре берейік. Қайырлы таң, Қазақстан! Қазақстан!
жақсы сөз жарым ырыс, тек-тек бұл сөз айт болмаса керек. Халықтың пікірі де, халықтың жылы лебізі де қабыл болсын деген тілекпен бізге хабарласқан алғашқы тыңдаушымызды желіге қосамыз. Алло, сәлеметсіз бе, қайырлы таң, тікелей эфирдесіз. Қайырлы таң, сәлеметсіз бе, біз сізді тыңдап тұрмыз. Өзіңіздің ой пікіріңізбен бөліссеңіз. Сәлеметсіз бе? Иә, тыңдап тұрмыз. Сауалға қатысты пікіріңіз қандай? Меніңше баланы ата-әжесінің тәрбиесіне берген дұрыс емес. Неге олай ойлайсыз? Не себепті? Себебі қазіргі заманда бала әке шешесінің қасында болған дұрыс меніңше. Енді ата-әжесінің... Енді олар бұрынғы заманның көзқарасымен қалғандар ғой. Қазіргі балдарға, қазіргі заманның көзқарасы керек, әке-шешенің мерімі басқаша болады меніңше. Өзіңіздің неше балаңыз бар? 5 бала шағам бар. Өзіңіз тәрбиелейсіз, иә? 4 балаланы. Иә, 5-өзімді өзім. Керемет. Тәрбиелеймін. Хабарласқаныңызға көп рахмет, ойыңызбен бөліскеніңізге де рахмет. Күніңіз сәтті өтсін. Иә, әр көрерменнің пікірі біз үшін өте маңызды. Иә. Сәйгүлікті құйрық жалы таралған сүйте тұғын, қазақ осы қараңдар, қазақ осы күй шығарып, ән салған, көкпар тартып, қыз қууға жаралған демекші. Осында бір кереметтей қазақтың әні, білмеймін енді, менің бір ерекше жүрегімнен орын алады. Орналады, иә. Енді бек осы уақытта күте тұрып, тағы да бір хабарласқан көрерменіміз бар екен, сол кісімен сөйлесіп алсақ, иә? Өкінішке орай байланыс үзіліп кеткен секілді. Кетті, иә, ештеңе кетпейді. Бізді көріп отырсаңыз, қайта хабарласыңыз, қоңырауыңызды асыға күтеміз. Иә. Сонымен хабарымызды жалғастырайық, арай. Иә. Енді мен бір бүгінде жаңалық оқып, таң қалып отырдым. Осы жексенбіде Лос-Анджелесте Эмми сыйлығы тапсырылды ғой. 76-шы рет өтіп жатқан бұл салтанатты шарада 17-ші ғасырдағы самурайлар туралы Сегун атты тарихи сериал 25 номинация бойынша бақ сынап, 18 номинация бойынша жеңімпаз атанды. Ойлаш. Мықты сериал болып тұр ғой демек, иә? Иә. Жаханда тағы қандай жаңалықтар болып жатыр екен, әлем жаңалықтарында бірге көріп шолып жасайық, әлем жаңалықтарына кезек береміз. Аргентина тұрғындары күннің батуы мен айдың көкжиектен жоғары көтерілуін бақылады. Халықаралық айды бақылау түні жыл сайын 42 немесе қазан айларында өткізіледі. Ресми өкілдер бұл Буэнос-Айрестегі планетариде жыл сайын ұйымдастырылатын ең танымал іс-шаралардың бірі екен. Мұндай мүмкіндіктің күнде туа бермейтінін айтады. Демалыс күндері планетариде толған ай, жұлдыздар, шоқ жұлдыздар мен өзге планеталарды бақылауға болады. Бұл орын 1968 жылы ашылған және бүгінге дейін жергілікті тұрғындар мен туристер арасындағы танымалдылыққа ие. Аргентинаға жолыңыз түссе, осы орталыққа соғуды ұмытпаңыз. Әлемде талай қызық бар. Адреналинге құмар жандар таңдайтын ерекше спорт түрі слэклайн. Эстондық слэклайн спортшысы өмірін қатерге тіге тұра, Стамбулдағы Еуропа мен Азия шаһарларын байланыстыратын көпірдің бойымен жүріп өтті. Жыл сайын миллиондаған адам Босфор бұғазын көлікпен және пароммен кесіп өтеді. Ал үш дүркін әлем чемпионы тізілген жіптің бойымен 1 шақырымнан астам қашықтықты еңсерген. Ұйымдастырушылардың айтуынша, ол тарихқа шаһардың екі басын арқанмен жүріп өткен алғашқы адам ретінде енген. Италия мен Сицилия аралары арасындағы Мессина бұғазын кесіп өткен жүрегінде түгі бар жігіт ауа райының қолайлылығына міндетті түрде назар аударамын дейді. Слэклайнға кәсіби спортшылардан бөлек әуесқойлар мен қызығушылығы бар жастар да қатыса алады. Ал сіз мұны қайталай алар ма едіңіз? Таң қайырлы болсын, қымбатты көрермен. Арай, сен күніне неше шыны кофе ішесің? Мен таңертең бір шыны, түсте бір шыны, кешке. Туу, шіркін. Апырай. Есіл ақша десеңші, кофеханаларға беріп жүрген. Иә, бар ондай. Мен қайта аз ішем ғой. Кофені мысалы әрбір 5 минут сайын әлемде 2 миллион кесе кофе ішіледі екен, білесің бе оны?
Ах, шіркін. Жалпы, нидерландықтардың әрбірі жылына 8,5 келі кофе тұтынатын оқып таңғалдым. Бірақ біздің қазақтарды да бір қарап-қарасам, қазір алдынар жан салмайды кофе ішуден алдын қатарлығын көрініп жатады. Мына біз тұрған Казимедиа ғимаратының өзінде қазір таңда 6 кофехана бар екен. Және түкпір-түкпірде бұрыш-бұрыштардың барлығында кофехана ғой шіркін. Иә, ең қызығы алтауына қай сәтте барсаң да ұзын сонар кезек. Демек, бұл өте тиімді бизнес болып тұр ғой, иә? Иә, солай шығар. Жалпы кофехана ашудың қыр-сырын кәсіпкер Көбей Сәмен мырзадан сұрайықшы. Және Көбей Сәмен мырзаны ортаға шақырайық. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Қайырлы таң. Ортамызға келіңіз, қосылыңыз. Қайырлы таң. Қалыңыз қалай? Жақсы, өздеріңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Күшті, таңертең. Енді өзіңіз кофе саласында жүрсіз, кофемен айналысасыз. Енді мені қызықтырып тұрған бір сұрақ. Таңызды кофемен бастайсыз ба? Кофе таңды ұйқыны ашады деген жалпы рас дерек пе, әлде миф па? Жоқ, ол бір жағынан табиғи энергетик қой. Кофе деген, оны ішкенде адам деген жаңағы ағзасына жаңағы қан жүгіріп, энергия беріп деген сияқты. Сол себептен ол как әдет болып кеткен. Иә. Енді өзіңіз таңертең кофе ішесіз бе, әлде? Мен өзім үйімде кофе аппарат бар. Таңертең жаңағы обязательно американы ішем. Ол жерде американы деген жаңағы 30 грамм кофенің өзін қоспасы и сумен араластырып ішем. Ол как энергетик болып келеді. Осы кофенің қанша түрі бар жалпы жаңа айтқан американ деп айттыңыз? Жалпы Қазақстанда негізі өте көп түрлі бар. Specialty деген бар, арнайы кофелерде. Оның жаңында қоспалары да бөлек, дәмі де бөлек, бірақ распространённый дейді ғой. Кең таралған. Иә, 80% рагоса, 20% арабика. Ол қазіргі өзіміз күн сайын жаңында кофеханаларда ішіп жүрген. Немесе 100% арабика. Сол болып келеді. Кәсіп бойынша туралы сұрайықшы. Ең алдымен өзіңіздің осы кәсіпкер атануға дейінгі жүріп өткен жолыңызды айтып берсеңіз қалай және неден бастадыңыз? Жалпы негізгі мамандығыңыз қандай? Мамандығым негізі мен 4 жыл әскери неде оқығанмын институтта. Одан кейін, ну, как бы 10 жыл әскерде болғанмын. Әскерден кетіп, қазір кәсіптемін. Кәсіпте 5 жылдай. 5 жылдай. 5 жылдай. Кофеханамыз бар, осы желі түрде, жаңында сет дейді ғой. Он, так, осы жылдың соңына дейін мақсат қойған, бұлетті бір 7-8 кофехана ашу. Қазір, иә, қазір шу. Қазір шу. Енді Инстаграм әлеуметтік желісінде өте белсен блогерлердің бірі сіз деуге болады. Жалпы соңғы бір рилстарыңызды көріп, өзіңіз айтыпсыз, мен осы кәсіпке келуіме әйелім түрткі болды. Иә, иә. Осы төңірегінде өзіңіздің аузынан естісекші, кеңінен тарқатып айтып өтсеңіз. Енді ешкімге жасырын емес шығар. Госслужбада енді жалақысы төмен, кішкене қиын жағдай болған. Сол себептен менің енді кішкене нәрестем толған моменттерде болды. Енді соңған, енді бүкіл еркектің арманы отбасына дұрыс өмір беру, баласын дұрыс киіндіру, дұрыс балабақшаға, дұрыс оқуға деген секілді, сол мен үшін мотивация болды. Азамат екен. Керемет, иә. Енді бұл әлеуметтік желіде жаңа белсендісіз деп айтып өттік қой. Бұл да бір табыс көзі ме, әлде адамдарға, қарапайым халыққа бір мотивация сыйлау мақсатында? Менің Инстаграмды, ТикТокты жүргізген себебім, Ютубты да кейде жүргізем. Бұл жалпы қазақ жігіттеріне өзім сияқты жаңағы госслужбадан көп адамдар өзін таба алмайды негізі. Өйткені ол үйреніп қалған бір сәтпен өмір сүруге. И сол себептен мен өзімнің примерімде көрсеткім келеді жігіттерге. Мен қолымнан келеді, сіздердің де қолдарыңыздан келеді деген сияқты, солай белсенді жүргізуге тырысамын. Шабыт сыйлау дейсіз ғой. Иә, шабыт сыйлау. Керемет. Енді көп адам қазір кәсіп бастар кезде әрине қорқыныш сезімі басым болады, иә? Мен бұл кәсібім алға дөңгелейді ме екен? Мен табыс табам ба, әлде ойсырата жеңіліп отырып қаламын ба деген сияқты. Енді бұл осы орайда психологияның да әсері өте зор. Мен білімше сіз психология саласынан да біршама хабарыңыз бар. Иә, иә. Психологияның бұған қаншалықты қатысы бар? Негізі, бәрін психология алып келу тоже дұрыс емес тіреп, өткені адамның ең басты әрекеті ой. Осы жерде енді әңгімемізді бөле тұрып, мына біздің арнай реквизитіміздің жанына өтейікші, осы жерде мен сізге анау арнай қаламсапты ұстатайын, осында бізге жазып көрсетсеңіз, психологияның жалпы бизнес бастардағы беретін әрекеті қандай, пайдасы қандай, бір, екі, үш деп өзіңіз енді егжей-тегжейлік көрсетіп өтсеңіз. Психологияны жазып қойын ба? Жақсы, жазайын, психология. Алғашқы сабағымыз басталды. Ну, бірінші, наверное, өзіне сену. Өзіне сенімді болу. Ал өзіне сенімді болу үшін ондай сенімдікті біз қайдан аламыз? Қайдан шабыт келеді? Бұл жерден уже мақсат кетеді. Мақсат? Иә. Әр адамда өзін бір іштей жандыратын, таңғы сағат 5-те оятатын бір мақсаты болу керек. Ол мақсат оны жігерлендіреді, оған энергия береді.
и әрине сені береді. Екіншісі жоспар. Екіншісі осы мақсат деген жоспар. Мысалы, айтайық, адам 1 миллион теңге табыс тапқысы келеді. Оған қандай, мысалы, ақша алып келетін жоспар бар, ақша алып келмейтін жоспар деген сияқты. Соған уже 1 миллион теңге табу үшін оған, мысалы, күніне 33 мың теңгедей плюс-минус 33. Я 33, мысалы, 35 мың теңге табу керек. Ол үшін не істейді адам? Енді ойлану керек. Мысалы, мен күніне 33 мың теңге табу үшін маған бір кофехана жеткілікті деген сияқты. Немесе бір басқа да кәсіп деген сияқты. Мен кофехананы таңдадым, мысалы. И осылай кетеді, мысалы, от бірінші кофехана ашамыз. Енді бұл кофеханада алатын болсақ, өнің ол да уже бөлінісіп кетеді. Мысалы, көп адамдар кофехана ашатын кезде концепция деген бар. Бағыт-бағдар. Мысалы, мен ең басты қателігім осы Көбей Мырза, енді осы қателігіңізді қазір бізге хабарласқан студиямыз оған қоңырау бар екен, содан кейін жалғастырайық. Қымбатты көрермен, тікелей эфирдесіз. Сауалыңызды мұқият тыңдаймыз. Алло, сәлеметсіз. Сәлеметсіз, қайырлы таң. Тыңдап тұрмыз. Қайырлы таң. Тыңдап тұрмыз. Аха, мен бүгінгі тақырып бойынша пікір білдірейін деп едім. Мархабат. Мен жалпы баланың ата-ана әжесінің тәрбиесінде болғанына қарсымын. Өйткені бала екі жақты болып қалады. Өзінің ата-анасының махаббатын сезініп өскенін дұрыс деп ойлаймын. Өзіңіздің балаларыңыз жалпы ата-әжесінің тәрбиесін көрмеген, өзіңіз тәрбиеледіңіз, иә? Иә. Неше балаңыз бар? Екі балам бар. Жақсы. Енді осы ата әженің тәрбиесіне өскен бала мен ата ананың тәрбиесіне өскен баланың ара жігін ажыратып бере аласыз ба? Қандай мінез құлқында өзгерістер болады? Ата ананың махаббатына тойып, еркін өседі деп ойлаймын. Керемет. Пікіріңізге рахмет. Жалпы өзіңіз қай өңірден хабарласып тұрсыз? Алматы. Керемет, хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Пікіріңізге көп рахмет. Сонымен жалғастырайық, жаңа енді өзіңіз әңгіме барысында айтып қалдыңыз. Қателіктер туралы. Жоспар, қателіктер болады деп. Енді айтады ғой, адамнан кәсіпкерлерден көп бай қуатты жігіттерден қалай жеттім деп сұрама, қандай қателіктер жасады деп сұра деп. Мен енді осыны өзімнің маңдай теріммен, қиналған сәттермен бөлісіп кетейін. Ең бастысы концепция. Үш қателік. Үш қателік. Біріншісі концепция. Мысалы, айта кетейік, мен басында кофехан ашқан кезде мен экспресс кухнямен аштым. Қалай дегеніңіз? То есть кофехана және өзінің кухнясы бар. Мысалы, любой тамақ жеп кетуге болады. Өкінішке орай, бұл жерде менің қателескенім кухня мен кофе сай келмейді. Яғни өзіне өзі қызмет ету. Иә, иә. Екіншісі қателік, енді HR дейді біреулер, мысалы, сотрудниктер дейді. Бұл жерде мен кофехана халықтармен жұмыс жасаған соң жылы сөйлесіп білу керек, түрі сөйлеген сөздері сай болу керек. Яғни сапалы қызмет көрсету ең алдыңғы орындарында. Ең алды, иә, осы. Нақты-нақты жазбай қойыңыз, былай ауызша айта берсеңіз де болады. Иә, иә. Ал үшіншісі, мысалы, маркетинг, реклама. Мысалы, қазір естіп жатқан шығарсыздар, иә, мысалы, көп, мысалы, YouTube-тан, TikTok-тан, Instagram-нан, то есть кәсіпкерлер желіні дұрыс қолданбайды. Кастугисте деген бар, мысалы. И сол арқылы адам, мысалы, көреді, мында кофехана бар, мына жерде күшті жасап жатыр деген сияқты. И сол өзі жаңа экранмен дәмін көргенде болып келеді. Айтып, маған осындай кофе жасап бер, маған осындай выпечка жасап бер. Қош, Көбей Мырза, енді сұрағым бар сізге, қараңыз. Бізде үш қателікті тізіп айтып өттік. Біріншісі, жаңағыдай сіз айтпақшы, концепцияның болмауы. Бағыт, дұрыс болмауы. Концепцияны қалай дұрыс жазамыз? Жалпы концепция дегеніміз не? Ол жерде не жазылуы тиіс? Шығыс, кіріс? Түсініп тұрмын, иә. Концепция деген, мысалы, енді адамның өзінің қалтасына қарайды ғой, мысалы. Бір кофехананы ашу үшін, мысалы, плюс-минус 7-10 миллион теңге ақша керек, иә? Одан да, мысалы, егер адам тек қана кофехана, жаңағыдай тейк-эвей деген формат бар. Енді ағылшынша айтқан кезде ол өзімен бірге алып кету. Мысалы, ол жерде отыратын орын жоқ, просто сізге береді, алып кетесіз, жаңа өзіңіз офисіңізде, жұмысыңызда, үйде ішіп отырасыз. Ол форматта өте арзан ақша кетеді, мысалы, аз кетеді, там 2-3 миллион. Ал егер сіздер кәдімгі үлкен залмен осындай отыратын, жаңа ноутбукпен жұмыс жасайтын үлкен зал керек, содан соответственно үйден көп ақша кетеді. Сондықтан бірінші сіздің ақшаңызға байланысты, екіншісі мысалы, келіншектер, олар үйде торт пісіреді, немесе там курасандар жасайды, олар бір істен шебер болуы мүмкін. Сол екеуін қосып кофемен сатуға болады да.
Осы орайда бір сұрақ қоя кетейінші, жаңа ақша туралы айтып жаттыңыз ғой. Жалпы біздің елімізде барлығымыз білеміз, көбісінде кредит бар, қарыздар бар деген сияқты. Енді осы бизнесті бастаймын, ашамын деген адамға бастапқа ақша болмаса, соны кредитке алып ашса, қалай болады? Сіз оған қалай қарайсыз? Бұл сұрақтың жауабын қазір бізге хабарласқан көрермен пікірінен кейін білейік. Жақсы, жақсы. Қымбатты көрермен, тікелей эфирдесіз. Алло. Сәлеметсіз бе, қайырлы таң. Есіміңіз кім? Қайырлы таң, мен есімім Жанна. Алматы қаласынан хабарласып отырмын. Жаңағы тақырыпқа пікірімді білдірейін деп едім. Иә, айта қойыңыз. Негізі әрине қазір анандай психологтардың бәрі ата-анасының қолында тәрбиеленген дұрыс деп жатады ғой. Бірақ енді өзім мен әжемнің қолында тәрбиеленгем. Одан жаман болып қалды деп айта алмаймын, еркіндік бердім деп айта алмаймын. Керісінше ата әжеден мынандай максималды түрде көп жылулық, еркіндік аласың ғой. Содан кейін үлкен өмірге қадам басқаннан кейін білмеймін, менде керісінше ата әженен тәрбиесіне өскеннен кейін көп жылу алдым. Қазір мысалға менің қызым, ол да ата әжесінің қолында. Және де оны дұрыс емес деп ойламаймын. Мысалға өзі тарихқа да үңілсе, Абай, Шоқан бәрі ата әжесінің қолында өскен қандай мықты адамдар болып шықты. Сондықтан мен керісінше оны қолдаймын. Әрине бәрі орынды, бәрі анандай гармоничный дейді ғой, сондай болу керек. Мысалға ата әжесіне беріп мүлдем жоғалып кету деген сөз емес, бірақ ата әжесінің тәрбиесінде өскен бала жаман болмайды, керісінше мықты болады. Керемет ой білдіргеніңізге көп-көп рахмет, хабарласқаныңызға да. Жалпы бұл сауал біздің көрерменге өте қатты қызық болып тұр, иә? Хабарласқан қаншама көрерменіңіз бар екен, көп-көп рахмет. Иә, жалпы қоғамда пікір екіге бөлінеді ғой. Бірі ата-әженің тәрбиесін алған бала мейірімділікке той өсеттейді, енді бірі ата-ананың тәрбиесінде болған бала махаббатқа бөлінеді деп жатады. Енді пікір екіге бөлінді, көрермен пікірі біз үшін өте маңызды. Тікелей эфирге хабарласыңыздар, сіздердің пікіріңіз біз үшін маңызды. Сонымен сұхбатымызды жалғастырайық, түйінде келейік. Сонымен соңғы сұрағымыз Арай сізге жолдады. Кәсіпті ашатын болсақ, ақшаңыз жоқ. Енді қазір мен өзімнің 5 жылдық кәсіби тәжірибеме сүйенетін болсам, мен рисковать үшін, мен тәуекел ету үшін. Ал егер неге дейсіз ба? Өткені сенім, екіншісі мақсат. Адамда мақсат болса, ол үлкен ақша табам, табысты болам. Бір жағынан сабабы да көп қой кәсіптің. Мен мысалы сотрудниктерім бар, 6 сотрудникім бар. 6, одан кейін тағы да әркімге жұмыс бересің, әркімнің өзін отбасын бағып жатыр, бала шағасына нәпақасын алып келеді деген сияқты. Ол да бір сізге жауапкершілік. Сол себептен, енді кәсіптің бір жақсы жері, не жаман жері деп айталмайын, бірақ кәсіптің бір жаман жері сіз егер қарызға кетіп кетесіз, немесе табысқа шығасыз. Нөлде қалу деген жоқ та. Сол себептен бәрін реттеп, осын бәрін қателіктен бәрін реттесе, адам деген табысты болуы болады. Жалпы осы сіздің айтқан жоспарыңызбен 100% барлық қағидаларды сақтап тұрып, бизнес ашса, адам жетістікке жетеді деген бір сеніміңіз бар ма? Иә, әр адамның өзінің жаңағындай видениесі болса, әр адамның, мысалы, не үшін жалпы кәсіпті ашу керек деп ойлаймын. Өткені, айтып отырмын ғой, біз тек қана өкіметке сенбей, өзіміз кәсіпкер болып, жұмыс орын беретін болсақ, өкіметтің уақытында налогын төлейтін болсақ, біз беделді азамат боламыз. Көбей мырза, енді бізді тамашылап отқан көрермен мынандай сауал жолдап жатыр екен. Несие алып, кәсіп түрін бастауға қаншалықты дұрыс? Дәл осы кофехана саласы. Дәл жаңағы қойылған сұрақ бойынша тағы да. 50-50. Мен шынымен қазір мен 100% ана кісі барып ал деп айтсам, ол тоже дұрыс емес та. 50-50. Ол кісінің хотя бы бір 2-3 ай бариста жұмыс жасап көрсінші. Көзімен көрсін. Ішкі көрсін, жасап көрсін, сөресі көрсін, жасап көрсін. Жаңында бәрін қалай айтқан кезде өзімен алсын. А егер онаса, жасасын. Көбей мырза, көп рахмет. Осы қысқа ғана уақыт аралығында бізге біраз дүниені айтып өттіңіз. Күніңіз сәтті өтсін. Ісіңізге, кәсіңізге сәттілік тілейміз. Сайып келген кезде қымбатты көрермен, армандар орындалады, мақсатың айқын болса. Иә, енді кофе хана ашу туралы сұхбаттан кейін кофе хана ашсам ба деген бір ойға келіп отырмын. Арай, сенің ойыңа сәттілік тілеймін. Жалпы кәсіп бастап жатқан жандардың кәсіптеріне сәттілік тілейміз. Қымбатты көрермен, қазір бізде қысқа ғана үзіліс, үзілістен кейін. Иә, сонымен кейде жалпы ойлаймын, әлемде неше түрлі қызық бар. 15-20 түрін
менгерген адамдар да бар екен. Әрине, бір әнші, заңгер, қолөнер шебері, сүретші болу үшін қанмен берілген талант, керек, иә. Керек. Иә, енді біздің келесі осы бейнематериал, бейнематериалдағы кейіпкерлер қолөнер шеберлер екен. Олар жасаған ұлттық бұйымдар дүниежүзілік көшпенділер ойынына келген қонақтардың басын шайқатқан екен. Ендіше бейнематериалдан көрейік. Сөзге де, іске де шебер дана халқымыздың зор мәдениетін көрсететін құндылықтардың бірі ол қолөнер. Бүгінгі кейіпкер таза жүннен осындай ерекше туындылар жасайды. Ендіше шебердің жұмысымен бірге танысайық. Айнагүл Халықова 10 жылдан бері үздіксіз киізден түрлі бұйымдар дайындайды. Киіз басу өнерін қайта жаңғыртып жүрген шебер жүннен жасалған киім денсаулыққа пайдалы дейді. Ісмердің жанға жылу сыйлайтын ерекше еңбектері шетелдіктердің де жоғары бағасын алыпты. Біз енді осы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынына ұлттық бұйымдарымызды алып келдік. Оның ішінде жүннен жасалған бұйымдар, текемет, сырмақтар, шағын текеметтер, интерьерлік көпшік тұстар, емдік, сосын тақиялар, сөмкелер. Бұйымдарымыз өте көп, осы жерде жайнамаз, өте ұнап жатыр. Халықтың пікірін, алғыстарын естіп жатырмыз осы жерде. Заттарымызды шетел асып кетіп отырғандар да бар. Үлкен текеметіміз жаңа Канада елінен бір азамат шалып кетті. Келесі кейіпкер мамандығы мұнайшы болса да өзінің сүйікті ісін негізгі кәсібіне айналдырған шебер. Құрақ құраудың қыр-сырын меңгерген маманның эксклюзив дизайнерлік құрақ сөмкелері сұранысқа ие. Жақсы, біз Орал қаласынан келдік, Айкербез орталығы. Мына сөмкелер құрақ, арнайы дизайнерлік маталар болады, құрақ қарын алған. Олар жаңа жуғанда өң кетпейтін және Индонезияның Яв аралдарында шығатын арнайы батик сумкалар, маталар олар. Солардың қосынысы және арасында на біздің кәдімді қазақтың жүнді, қойдың жүнін бояп, киіз қылтып басып, оны да қолданамыз. Қолөнер сырлы өнер, расымен шыдамдылық пен қызығушылық болса, түрлі әдістерді пайдалана отырып, ерекше қолтаңбаң бар дүние жасауға болады. Қазақтың ұлттық өнерін дамыту жүрген шеберлердің жұмыстарына халық та дән риза. Мына біздің ұлттық бұйымдардың өте пайдасы көп. Жүн, мына қойдың жүнінен біз баяғыда бір ұстазымыз айтушы еді, мынау жүн деген күннің көзінен, сәулесінен қуат алады екен. Бұны адам пайдаланғанда жылу беретін сондай бір керемет қасиеттері бар екен. Бұндай ұлттық дүниелерді күнделікті өмірде де қолдануға кеңес беремін. Ұлт пен ұлыстың басын қосқан 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында қазақтың мәдениеті, ұлттық спорты, өнері, салт-дәстүрі әлем жұртын таңдай қақтырды. Дүбірлі додаға әр өңірден 200-ден аса қолөнер шебері жиналыпты. Бәрінің мұраты бір – төл өнерді ұлықтау. Жаңа кофе тақырыбынан кейін білмеймін, тәбетім ашылып кетті ме екен, бірден өзіме кофе құйып алып, кофе ішкім келіп кетті. Мен өзім жаңа айтқандай, сол кофехана ашқым келіп кетті. Керемет бір бизнес жоспарлар келіп жатыр ойыма. Сәттілік тілеймін. Жалпы өзің қандай кофе түрін ішкенді жақсы көресің? Латте, капучино? Негізі қатты кофе ішпеймін, латте. Керемет. Қымбатты көрермен, бізге хабарласқан кезекті қоңырауымыз бар екен, желіге қосайық. Алло, сәлеметсіз бе, қайырлы таң, тікелей эфирдесіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе, есіміңіз кім? Я, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Айта қойыңыз, сұрағыңызды мұқият тыңдап тұрмыз. Аха. Мен өз пікірімді білейін деген. Айнұр. Айнұр, жақсы. Даусым сәл кешік бар бұл көрінер. Пікіріңізді... Мен ойлаймын, что ата-аналар балаларын телевизордың дауысын сәл бәсеңдетіп, телефон тұтқасымен сөйлессеңіз. Алло. Аха, міне енді жақсы естілді. Айта қойыңыз. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Айнұр ханым. Мен ойлаймын, ата-аналар өз балаларын ешкімге бермей, өздері тәрбиелеп, өсіріп тұрған дұрыс деп ойлаймын. Неге олай ойлайсыз? Неге мен олай ойлаймын? Мені, мысалы, ата-анам ата-әжемнің қолына беріп өсірген. Мен енді жамандық көрдім деп айта алмаймын, но қалай болған енді олар оны, как сказать, скрывали. Жасырды сізден? Жасырды, иә, айтпаған. И ата-анам
Мысалы, қазы олар жоқ, уже не дұшы бұйқы. Олар, получается, мен олрады өскенде, мама, папа деп, мысалы, мен айталмадым. Ата-ананың бір махабаты сезілмеді, жетпеді деп отырсыз ғой, е? Иә. А өз әжем мен атамды, мысалы, өсірген, мен ата, как, мама, папа деп солай айтып жүрдім. Айнұр ханым, енді өз балаларыңызға барлық ішіңіздегі бар махабатты бересіз деген ойдамыз. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Рахмет, сау болыңыздар. Рахмет. Құрметті көрермен, көңілімізді жадырататын әдемі ән тыңдап алайық. Әннен кейін қайта ораламыз. Кешірімізге жаңадан қосылған көрермендер, баршаңызға қайырлы таң, таң берекелі болсын. Қымбатты көрермен, бізге студиямызға 15 жылдық тәжірибесі бар жаттықтырушы келіп отыр. Ендеше Мақсат Бакиновпен сұхбаттасайық. Қазір дәл осы студиямызда бізге қажетті лайфхактар арықтау жолдарын жаттығу арқылы қалай арықтаймыз, оның барлығын егжей-тегжейлі көрсетіп береді. Мақсат мырза, қош келдіңіз. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Тамаша. Енді әуелгі сұрағымызды надан бастайықша, ағзаға зиян келтірмей, ағзаға бір бұлшықетін ауыр қамайтындай арықтауын қандай жолы бар? Өте орынды сұрақ. Бұл арықтауға арналған зиян келтірмей үшін өз денемізбен, өз салмағымызбен жұмыс жасаған тиімдірек. Пайдасы көп? Пайдасы көп. Үй жағдайында да бұндай жаттығуларды жасауға болады ғой, е? Әрине, бұндай жаттығуларды кеңседе, үй жағдайында болмаса аулада жасауға болады. Шамамен бір айда, егер адам үздіксіз таңертең сіз көрсеткен қазір жаттығуларды қайталайтын болса, бір айда, және енді тамақтану рационында реттейтін болса, шамамен қанша келі салмақ тастауға мүмкіндігі бар? Әрине, бұл жерде бірінші ас мәзіріне мән беру керек, бірінші кезекте. Келесіде екі келіден артық салмақ тастауға болмайды. Екі келіден егер өз-өзімізді қинап артық салмақ тастайтын болсақ, 10 келіге дейін гормондық өзгерістер пайда болады. Сол үшін ақылмен арықтау керек, екі келі бір айда жеткілікті. Мынандай сұрақ қойыңыз, қызық болып тұр. Кейбір фитнес-тренерлер жаңағы кардио жаттығуларды аш қарынға жасау керек деп айтып жатады. Сол қаншалықты дұрыс? Силовой тренировка болмаса болды. Зіл темірмен жасайтын тренировкада қан түсіп кетеді да, одан адамның мазасы қасып, жүрек айын бастайды. Кардио жеңіл жаттығулар түрлерін адам өзінің көңіл күйіне байланысты жасауға болады. Кейбір адамдар аш қарында жақсыған жақсы көреді. Әркімге арқалай дейсіз ғой, е? Иә, әркімге жеке. Түсінікті. Керемет, енді Мақсат мырза сізге сәттілік. Қазір бүгін біз нені көрсетесіз, нені үйренеміз? Бүгін біз барлық жаттығулар өз денемізбен, өзіңіздер көріп тұрғандай ешқандай жаңағындай құрылғылар жоқ, құрылғылар, тренажерлер қажет етпейді. Бар болған осындай кеңістік. Сіз қазір көрсететін жаттығуларды жұмысымызда, үйімізде, кез келген жерде жасауға болады. Әлбетте. Маған қызық болып тұр, арай деше көрейік. Қымбатты көрермен, артық салмақтан қалай арыламыз? Ол үшін әрине жаттығу жасау керек. Қазір студиямызға келген Мақсат мырза сіздерге қандай жаттығулар бар екендігін көрсетеді. Бірге көріңіздер. Кеттік. Ал. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Thank you.
бізде сіздің артыңыздан қайталап тұрдық. Ара екеуіміз. Көрермендер де қайталады деген сенімдемін. Әрине. Енді Масат мырза, менің білуімше, қазір қателеспесем, сіз 90 келіден 60 келіге дейін салмақты тастапты. Дәл осы жаттығулардың арқасында. Дұрыс айтасыз. Сол жайында айтып өтсеңіз, қанша уақыт кетті, қалай болды? Бізге өте қызық. Жаттығуды енді өзім айтқандай, айна жанай, ек келден артық тастауға болмайды. Сол үшін біз ақылға салып, сол бір жылдың көлемінде асықпай тастады. Егер де біз жаңағы үлкен салмақтан жылдам тастайтын болсақ, ағза әлсіреп қалады. Жоқ, ағзадан бұрын жаңағы теріміз салбырай бастайды. Оны хирургия арқылы болмаса, жаңағыдай жинауға қиындау болады. Сол үшін кожамыз бірге тартылу үшін, жаңа алғашқы айтып өткендей, айна екі келіден артық салмақ тастауға болмайды. Рахмет, Масат мырза. Өте керемет таңғы жаттығу болды. Күндеріңізге сәттілік тілеймін сіздерге. Рахмет. Рахмет, сәттілік. Иә, енді Бек, бізге тікелей эфирімізге хабарласып тұрған көрермен бар екен. Күн сауалы бойынша қайырлы таң, тыңдап тұрмыз. Эфирдесіз. Саламатсыздар. Сәлеметсіз. Менің есімім Меруерт. Сіздерден сұрайын деп едім. Осы қазір фитнеске қатысып жүр едім. Протеин ішу міндетті ма, міндетті емес па, бұлшық еттерді өсіру үшін? Иә, Мақсат мырза, сізге сұрақ қойып отыр екен. Енді мен оны жаңағы ағзасында ешқандай ақау болмаса, медициналық тексерілуден өтіп, жаңа бауырларын бәрі жақсы жұмыс жасаса, әлбетте ішуге болады. Бір салмаққа қыз-келіншектерге 2 грамм, жаңа 1,5 грамнан 1 килограммға 1,5 грамм ішуге болады. Жалпы жаңағы айтылған қосымша тамақтанудан бөлек тағы да қандай қоспаларды ішуге кеңес бересіз? Протеин деп, жаңа коктейль, гейнер деген дүниелер де бар. Қазір заманауи уақытта витаминдер қандай ағзамызға жетіспейді, сол витаминдерді толықтыру керекпіз. Ана кісіден естіп алып, D3 болмаса, омега-3 деген іші ол сізде ағзаңызда болып тұрған шеверсеңіздер, ол да кері әсерін беру мүмкін. Артылып кету мүмкін ғой. Әрине, сол үшін бірінші тексерістен өтіп алу керек. Өтесіздер, қандай витаминдер жетіспейді ағзада, сосын барып сол витаминдерді алып ішесіздер. Рахмет, Мақсат мырза, керемет таңғы жаттығу болды. Сау болыңыздар, көп рахмет. Күндеріңіз сәтті өтсін. Сау болыңыздар. Қымбатты көрермен, хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Жалпы қазір елімізде және әлемдік жаңалықтарға толы кезеңдер болып жатыр. Және сол жаңалықтарға кезекті ұсынайық. Сенат депутаттары ел өңірлерін аралауға шығады. Олар аймақтарда түрлі кездесулер өткізіп, елімізде салынатын атом электростанциясына қатысты ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Бұл мәселе бойынша қазір халықтық штабы құрылып, жұмысын бастап кетті. Оның құрамында сенаторлар да бар. Штаб мүшелері ірі кәсіпорындарда болып, еңбек ұжымдарымен де кездесуде. Жалпы энергетикалық қауіпсіздігімізді қамтамасыз ету үшін АЭС салу маңызды. Ал бұл референдум халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының нақты көрінісі, дейді палата төрағасы Мәулен Әшімбаев. Түркістан қаласына ерекше мәртебе берілуі мүмкін. Бұған шаһардың түркі мемлекеттері ұйымы мен түркі әлемінің рухани астанасы ретінде танылуы себеп болған. Бұдан өзге халық санында күрт өскен, бүгінде облыс орталығындағы тұрғындар саны 2017 жылғы 160-тан 220 мың адамға дейін көбейген. Шаһар соңғы кезде туристік бағыт ретінде дамып жатыр. Қалаға ерекше мәртебе беру туралы заң жобасы мәжілісте талқыланды. Егер құжат қабылданса, қала аумағында тарихи мәдени мұра объектілеріне қауіп төндіретін құрылыс пен шаруашылық қызметті жүргізуге тыйым салынады. Оларға жақын маңда салынатын нысандардың биіктігі, дизайны мен түр-түсіне арнайы талаптар қойылады. Ал қалада қызмет көрсету деңгейін жетілдіріп, ұлттық қолөнер саласын дамытуға қаржылай қолдау көрсетілмек. Сонымен қатар қала әкімдігі мен мәслихатына қосымша 34 құзырет беріледі. Ертіс өзенінің сағасы Усолка жағалауы тұрмыстық қалдықтарға толып кеткен. Өзеннің суы да ластанып барады. Мұндай жағдай демалушылардың толассыз келуінен қалыптасқан. Енді табиғаты әсем аймақты сақтап қалу үшін Павлодардың техникалық колледжі студенттері қомақты үлес қосты. Олар 10 шақырымдай аумақты тұрмыстық қалдықтардан тазартты. Жалпы Жасыл ел еңбек жағасы биыл түрлі форматта 40-қа жуық экологиялық акция өткізген.
Елордада құрылыс компанияларында жұмыс істесе де жалақы ала алмай құқығы бұзылған 2000-нан аса азамат кәсіподақтар федерациясына шағымданған. Ал жауапты министрлік өкілдері көрсеткіштің өсуін халықтың құқықтық сауатының артқанымен байланыстырады. Алайда жұмысқа орналасып тұрып еңбек шартын оқымайтындардың саны әлі де көп екен. Биыл ведомство еңбек құқығын бұзған жұмыс берушілерді жедел анықтау мақсатында цифрлық карта әзірлеген. Бұл жүйеге 13000-нан аса кәсіпорын қосылған. Нәтижесінде жұмысшылардың құқығын елемейтін даулы мәселе туындаған 363 кәсіпорын анықталған. Жалпы жыл басынан бері Астананың өзінде 95 заңды тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Еңбек құқықтары әсіресе тамақтану саласында, күзет фирмаларында, құрылыста жиі бұзылады. Елімізде отбасылық тұрмыстық құқық бұзушылық 3 есе көбейген. Мәселен, былтыр қаңтар мен тамыз аралығында 600-ге жуық жағдай тіркелсе, биыл жыл басынан бері бұл көрсеткіш 1600-ге жетіп отыр. Тиісті заңға қылмыстық жауапкершілікке тарту жазасы енгізілсе де, ұрыс-керіс артық қол көтеруге ұласып жатыр, дейді Ішкі істер министрлігінің өкілдері. Ұлттық статистика бюросының дерегі бойынша өңірлер арасындағы антирейтингтің көш басында Алматы облысы тұр. Одан кейін Алматы қаласы. Үштікті Түркістан облысы түйіндейді. Жалпы жыл басынан бері учаскелік инспекторлар тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбандарын қорғау үшін 60000-нан астам нұсқама жазған. Сот шешімі бойынша құқық бұзушыларға қатысты 13000-нан астам қатаң талаптар қойылды. Оның тең жартысы ішімдік ішуге қатысты тыйым екен. Хайп қуамын деп айыпты болу жүрмеңіз. Соңғы уақытта әлеуметтік желіде жүргізушілердің жол ережесін өрескел бұзып, көлік басқарғаны туралы бейне жазбалар жиілеп кетті. Олар мұны қаралым жинап, рейтинг көтеру үшін жасап жүр, дейді Ішкі істер министрлігінің өкілі Шыңғыс Әлекешев. Соңғы 8 айдың ішінде жылдамдықты арттырып, өзіне және өзгеге қауіп төндіретін 80-нен астам жағдай тіркелген. Барлық құқық бұзушылар жауапқа тартылған. Балалар қауіпсіздігі де жіті назарда. Ұлыбританиялық ғалымдар орман өртін алдын ала ескертетін құрылғы жасап шығарды. Тың технология жақын маңдағы ғана емес, алыстағы қызыл жалынды да байқап дабыл қағады. Жоба авторлары жақында жыл сайынғы халықаралық Джеймс Дайсон сыйлығын иеленді. Құрылғы биоматериалдан жасалған, әрі жасанды интеллектіге негізделіп құрастырылған. Ол орман өртеніп, қызған кезде дереу радио дабылын жібереді. Содан кейін хабарды алған шұғыл әрекет ету қызметі ол жерге өрт сөндіру бригадасын аттандыра алады. Құрылғыны орман алқабына әуеден ұшақ арқылы тастауға немесе алыс маңнан лақтыруға болады. Сынбайды, қуаты таусылмайды. Сезімтал датчиктері берік қапталып қорғалған. Сарапшылар тілсіз жаудың алдын алып, оны ерте анықтауда тиімділігі орасан, дейді. Қымбатты көрермен, бүгінгі күннің сауалын тағы да бір қайталап өтейік. Немерені ата әжесінің тәрбиесіне берген дұрыс па? Біздің байланыс нөміріміз 75-77-88, Астана қаласының коды 71-72. Хабарласыңыздар, ойларыңызды бөлісіңіздер. Я біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Я биыл Қазақстанда 388400 сәби дүние есігін ашыпты. Я ал 2024 жылдың 8 айында Түркістан облысында 30973 сәби, Алматыда 29000, Астанада 23330, Шымкентте 23935 нәресте дүниеге келіпті. Ал солтүстік Қазақстанда туу көрсеткіші төмен. 8 айда 4313 әйел ғана босанған екен. Я егер осы сәбилердің бәрі аман есен, дені сау болып, жетіп, бой жетіп, ер жетсе, Қазақстанды гүлдендіретін жаңа буын дәл осылар болады. Иә, ал баланың дені сау болуы үшін ана сүтінің маңызы өте зор. Ендеше сәби саулығы туралы жып-жылы материалға кезек берейік. Дүниеге сәби келгенде ана үшін қуаныш пен уайым қатар жүреді. Басқа шаруаны айтпағанда, баламды қалай еміземін, сүтім дұрыс шықпаса не істеймін деген сауалдар жас ананы ойландырып қоятыны рас. Оның үстіне жаңа босанған әйел емізу кезінде де қиындықтарға тап болады. Көбіне аналар дұрыс баланы ұстамайды. Сондықтан көбісі сонда жалып жасайды, менде лактостаж жиі болады, менде жарылып кетті, осылай ұшы, кеуден ұшы. Сондықтан баланы қалай ұстау керек? Ең біріншіде ана өзі дұрыс отырып алу керек. Өйткені кейбір аналар баланы алғанда бірден кеудесін алады да, бірден былай отырып алады, осылай емізеді. Ол дұрыс емес. Айтқандай, жарылу сияқты қиындықтар бала емізген кезде ананың дұрыс тәсіл қолданбауынан болады. Сәби омырауды ала алмағаннан кейін кеуде сүттен босап үлгермейді. Сәйкесінше сүт бездері қабынып, ауырсыну пайда болады.
Но егер де ана техникасын дұрыс салмаса, шелекте банкалап маздарды жақсады жазылмайды. Тек қана техникасын дұрыс салса, ананың ұшы сразу жазыла бастайды. Неге десеңіз, ананың баланың омыраудың ұшы аузында болады балан. Екі растворда ананың сүті, ішінде флорасы бар, pH средасы бар. Сосын баланың слюнасы дейміз ғой, сілекке солевой раствор ол дұзды, иә. Сол екі растворда трещина болған ұшы уже жазыла бастайды. Дұрыс берген сайын, ол бір-екі бергеннен кейін уже тартыла бастайды. Анаға бала ауырпа емеді. Ауырсыну пайда болса да, сәбиіңізді емізуді тоқтатпаңыз. Есіңізде болсын, емі процесі екі жақтың, яғни сіздің және нәрестеңіздің тарапынан жасалған еңбектің арқасында қалыпқа келеді. Дәрігердің айтуынша, баланы күштеп емізудің қажеті жоқ. Олар сүттің иісін сезіп, омырауды өздері ақ тауып алады екен. Ананың омырауында железо Монтгомери деген болады ареолада. Өзі табиғаттың сондай ананы дайындап қою емізетін алдында осының бәрін дайындап қояды. Өйткені мұнда железолар уже ананың сүтін иісі шығады. Сондықтан тегізе берген сайын бала, өйткені омырауды көрмейді ғой, тегізе берген сайын бала иісінен басын көтеріп, аузын ашып қатты іздей бастайды. Сондықтан бала бұрыла береді, ол, конечно, заңды, ол білмейді қайда екен омырау, біресе оңға, біресе солға. Сондықтан ана тегізе беру керек. Бала өзі бұрылатты, сәл ғана аузын ашса салмаңыздар. Бала ашып, тегізе бересіздер, пока қатты аузын ашқанша. Аузын ашып, басын көтеру керек. Ана баланың бетін көру керек. Кейбір сәттерде анасы вирустық инфекциямен ауырып, баланы басқа бөлмеге оқшаулап, жасанды сүт қоспаларына ауыстырып жатады. Керісінше, бұл жағдайда емізу процесі тоқтамау керек, дейді мамандар. Осы кезде сүтпен бірге бөлінетін антиденелер сәбиге пайдасын тигізбесе, зиян болмайтыны анық. Қымбатты көрермен, тікелей эфирдеміз, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап тұрмыз. Иә, қайырлы таң. Алло. Сәлеметсіз бе? Қазір мен қатырап қояйын. Иә. Жоқ, телефон тұтасын, керісінше сөйлесіңіз. Сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Мен Астанаданмын. Атым Шарапи Роза Шаймардақызы. Ұйым бабалар аманаты Ақ кимешек киелі астаналар деген ұйымнанмын. Керемет. Енді телевизордың дауысын сәл басыңқырап қойсаңыз. Басыңқырап қойсын. Сосын, аға, басыңқырап қойсын. Енді сіздерге айтайын дегенім, біздің жүйегі даладай көңілі осы біздің байтақ жеріміздей Қазақта өте көп әдет құрып дәстүр. Соның ішінде ең кереметі баланың тәрбиесі деген. Соның үш қағидасы бар. Біріншісі, баланы 5 жасқа дейін қандай тәрбиелеу керек. Не сұраса, не тілесе, бәрін орындап, өте мейірімді болып. Ал 5-тен 15-ке дейін құлдай жұмсау керек. Істегені бізге жақсы, үйренгені өзіне жақсы. Ал 15 жастан кейін еркек балаға да, қыз балаға да кәдімгі дос болып, сырлас болып, әкесімен сөйлесіп, сол қағидалардың ең кереметі Қазақтың қағидасының. Баланы, бірінші баланы беріп бұрын, үлкен кісілерге. Апа, енді осы орайда сізге сұрақ қойғым келіп отыр. Ойымша, үш, мынау, қалай туға болады. Енді атасымен әжесі, әкесімен шешесі, кішкентай немересі бірге тұру керек. Үш ұрпақ бірге тұрса, сонда ғана бала керемет тәрбиеленеді. Роза апа, енді бала қарайды. Әкесімен шешесі қалай өзінің әке шешесіне қарайды. Соны қарап тұрып оған айту керек жоқ. Көп нәрсе айтсаң, ол бала көп тыңдамайды. Өзің көрсетуің керек. Сондан әке шешеңді қалай сыйласа, өзінің әке шешесін. Бұл да өзінің ертең өзгесі әке шешесі сыйлайды. Не үйретсе, соны қағып алады. Ұшқанда ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілерсің деп. Сондықтан мен ойлаймын, баланы әке шешесіне беру керек. Қазір өйткені бәрі бөлек тұрады ғой. Ал бөлек тұрмау керек, бірге тұру керек. Сонда ғана біз кәдімгі бұрынғы қазақтың дәстүрі, қазақтың тәрбиесі болады. Менің ойым сондай, Роза қажы.
Керемет, Роза ханым, өнегелі маңындалы әңгіме айттыңыз. Күніңіз сәтті өтсін, сау болыңыз. Е, арай, расымен де бағызға бір шолу жасайтын болсақ, бір күйіздің, кез үйдің ішінде қарап отсан, ата әжесі, бала шағасы, барлығы да бас қосып тату тәтті өмір сүрген Роза апамыздың айтқан сөзінде бір жаны бар. Жаны бар, дұрыс айтасың. Құрметті көрермен, көтеріңкі көңіл күй тілейміз. Ол үшін бізде дәл қазір бейнеклипіміз әзір тұр. Бірге берейік, ән тыңдайық. Құрметті көрермен, баршаңызға қайырлы таң тілейміз. Хабар арнасында Оян таңғы хабары жұмысын жалғастырады. Я бек, менің басыма мынандай ой келіп отыр. Жалпы адам шын талпынса, қолынан көп дүние келеді ғой. Кейде ойланам, әлемде 40 мыңдай кәсіп бар дейді. Соның 15-20 түрін меңгерген адам бар ма екен деп. Меніңше бар сияқты, бірақ әнші, зергер, қолөнер шебері, суретші болу үшін қанмен берілген бір дарын, талант керек сияқты. Иә, мүмкін. Біздің келесі бейнематериалдағы кейіпкерлер қолөнер шеберлер екен. Олар жасаған ұлттық бұйымдар дүниежүзілік көшпенділер ойынына келген қонақтардың басын шайқатқан. Ендеше бейнематериалдан көрейік. Сөзге де, іске де шебер дана халқымыздың зор мәдениетін көрсететін құндылықтардың бірі ол қолөнер. Бүгінгі кейіпкер таза жүннен осындай ерекше туындылар жасайды. Ендеше шебердің жұмысымен бірге танысайық. Айнагүл Халықова 10 жылдан бері үздіксіз киізден түрлі бұйымдар дайындайды. Киіз басу өнерін қайта жаңғырту жүрген шебер, жүннен жасалған киім денсаулыққа пайдалы дейді. Ісмердің жанға жылу сыйлайтын ерекше еңбектері шетелдіктердің де жоғары бағасын алыпты. Біз енді осы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынына ұлттық бұйымдарымызды алып келдік. Оның ішінде жүннен жасалған бұйымдар, текемет, сырмақтар, шағын текеметтер, интерьерлік көпшік тұстар, емдік сосын тақиялар, сөмкелер, бұйымдарымыз өте көп, өшеді жайнамаз, өте ұнап жатыр. Халықтың пікірін, алғыстарын естіп жатырмыз өш жерде. Заттарымызды шетел асып кетіп отырғандар да бар, үлкен текеметіміз жаңа Канада елінен бір азамат шалып кетті. Келесі кейіпкер мамандығы мұнайшы болса да өзінің сүйікті ісін негізгі кәсібіне айналдырған шебер. Құрақ құраудың қыр сырын меңгерген маманның эксклюзив дизайнерлік құрақ сөмкелері сұранысқа ие. Жақсы, біз Орал қаласынан келдік, Айгербез орталығы. Мына сөмкелер құрақ арнайы дизайнерлік маталар болады, құрақ қарын алған. Олар жаңа жуғанда өң кетпейтін және Индонезияның Яваралдарында шығатын арнайы батик сумка маталар болады. Солардың қосындысы және арасында мына біздің кәдімгі қазақтың жүнді қойдың жүнін бояп, киіз қылтып басып, оны да қолданамыз. Қолөнер сырлы өнер, расымен шыдамдылық пен қызығушылық болса, түрлі әдістерді пайдалана отырып, ерекше қолтаңбаң бар дүние жасауға болады. Қазақтың ұлттық өнерін дамыту жүрген шеберлердің жұмыстарына халық та дән риза. Мына біздің ұлттық бұйымдардың өте пайдасы көп. Жүн, мына қойдың жүнінен біз баяғыда бір ұстазымыз айтушы еді, мынау жүн деген күннің көзінен, сәулесінен қуат алады екен. Бұны адам пайдаланғанда жылу беретін сондай бір керемет қасиеттері бар екен. Бұндай ұлттық дүниелерді күнделікті өмірде де қолдануға кеңес беремін. Ұлт пен ұлыстың басын қосқан 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында қазақтың мәдениеті, ұлттық спорты, өнері, салт-дәстүрі әлем жұртын таңдай қақтырды. Дүбірлі додаға әр өңірден 200-ден аса қолөнер шебері жиналыпты. Бәрінің мұраты бір – төл өнерді ұлықтау. Яқыматы көрермен әріптестеріміздің да әзірлеген сюжеті өнер тақырымында болды. Yeah. Және сол өнер тақырымын арай мен әрмен қарай жалғам келіп отыр. Біздің студиямызға әр сызығы, әр таңбасы дала дүниетанымнан хабар беретін белгілі суретші, мүсінші, салт-сері галереясының негізін қалаушы Армат Бектас мырза келіп отыр. Армат мырза, ендеше ортаға шақырайық. Армат мырза, қош келдіңіз. Төретіңіз. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Сәлеметсіздер, жақсы өте. Енді әуелгі сұрағымызды бір қызықты сұрақтан бастағым келіп отыр. Әдетте суретшілердің таңы қалай атады? Бірден сурет салуға, мүсін жасауға кірісіп кетесіздер ме? Әлде бір шабыт келетін бір уақытты күтесіздер ме? Енді мына біз өнер адамдары әрқашанда бір үлкен идеялардан қуат аламыз. Yeah. Мысалы, қазіргі соңғы кезде үлкен мына біздің
осы бес мемлекеттің басы қосылған кезде біздің Қазақстан ренессанс философиясын, ренессанс концепциясын презентовать етті. Мысалы, біздің президентіміз. Бұл деген не деген сөз? Бұл мына қазір түрік мемлекеттері бас қосып отқан кезде осында үлкен концепцияда ренессансқа мен кішкене сөз тоқтап кеткім келеді. Ренессанс дегеніміз бұл эпоха возрождения. Ренессанс деген Италияның жаңадан туу жаңғыру дәуірі. Осы ренессанс дәуірі кезінде эпоха возрождения дейміз, ол үш ғасыр созылған дәуір. Соның әсерінде ренессанс астанында бейнелеу өнері қатты дамыған. Архитектура қатты дамыған. Сондықтан мына қазір біз Қазақстан ренессанс концепциясын алғы ұстап тұтқанға да осы біз Азия мемлекеттерінің алдында үлкен дұрыс концепция деп өзім санаймын. Сондықтан мына ренессанс кезінде негізгі ренессанстың концепциясы мына өнер мен науканың ғылымның бас қосылған кезеңі болды. Ол кезде астрология білесіздер. Мысалы, мына шығыс мемлекеттер востокта, мысалы, үлкен Иран мемлекетінің дәуірі басталды, өркендеу дәуірі. Мысалы, кездерінде білесіз, Персия поэзиясы бас көтерген кездері болды өте үлкен-үлкен. Сондықтан мен қазір суретші себінде осы ренессансқа өзімнің қосатын үлесім, өзім мына жаңа қазақстандық жаңа өнер стиль дейміз, жаңа форма дейміз. Соны алып келу. Алып келу. Керемет, енді Армат Мырза, мынау біздің артымызда мольберттер орнатылған, бұл майлы бояумен салынған, не қателеспесе? Иә, майлы бояу. Енді осы картиналар төңірегінде қысқаша нұсқаша айтып өтсеңіз, бұл не? Шабытты қайдан алдыңыз? Қанша уақыт бұны салу үшін жұмсадыңыз? Енді мына мен қазір айтып кеттім ғой, мына ренессанс негізінде ғылым мен өнердің бас қосқан жері деп. Сөйткен мына менің жұмыстарымды қарап тұрсаңыз, бұлар симметриядан тұратын. Симметрия деген, мысалы, Ямутаның, Японияның ғылымы Ямута, судың молекуласына жақсы сөз жақсы ой айтылса, симметриямен қалыптасатыны, ал жаман ой қалыптасатыны дәлелдеген. Сондықтан мына ғылымдар екінші зерттеу жасағанда, егер де адамды симметриялық картиналардың ішінде ұстаса, үш айдан кейін ол адам целостный өтірік айтпайтын таза болып шығады екен. Шаңырақ жайлы айтқаныңыз бір сұхбаттан естідім. Соған тоқтай кетейін. Ал егер де адамды асимметриялық картиналардың ішінде салса, онда үш айдан кейін шизофрения, раздвоение личности басталады екен. Адамда өтірік айта бастайды екен. Сондықтан біздің мына аталарымыз бұрын неге сөзге тоқтағанбыз? Өйткені қазақ халқы киіз үйдің іші бәрі симметриялық орнаменттерден тұрғаннан. Біздің енді негізгі тақырыбымыз таңба болғандықтан мен осыған келейін. Өйткені Армат Мырза, енді осы тұстан сұхбатымызды сәл бір үзе тұрайық. Бүгін бізде қызықты тақырып болып жатыр. Жалпы немерені ата әженің тәрбиесіне берген дұрыс па? Осы жөнінде біз көрерменге сауал тастағанбыз және көрерменнің пікірін бірге естіп көрейік. Сәлеметсіз бе, қымбатты көрермен, тікелей эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Қайырлы таң, естіп тұрмыз сізді. Айта ғойыңыз. Алло, сәлеметсіз бе. Сәлеметсіз бе, қайырлы таң. Қатырақ сөйлейші. Естіп тұрмыз, тікелей эфирдесіз, әже. Пікіріңізді айта қойыңыз. Пікіріңізді айта қойыңыз, тыңдап тұрмыз. Мен ойлаймын, мен әке шешем, менің бірінші тұңғышымды өзі воспитать етіп, өзі өсіріп, вообще етіп, ол бала өте ақылды болады екен, зенгер болады екен неше. Еще оның бәрін өзі оқуда бітірді, университетті бітірді, сондай етіп, мейірімді бала болады екен. Тем более қазақша сөйлейтін болды. Бөте қазақша сөйле, бөте мейірімді, сонда бауырмал болады екен. Бәріне жан ашып тұрады. Яғни... Менің қызым сондай, например, мен әке шешем, анам воспитать етті. Мен айтам дұрыс деп оны, дұрыс деп айтам. Керемет, пікіріңізге көп рахмет, амандықта қайта тілдесейік, сау болыңыз. Иә, көпті көрген өнегелі әңгімеге әжеміздің алып қосары бар болды. Енді әжеміз аман болсын. Хабарласып тұрыңыздар, иә. Армат Мырза, сұхбатымыз жалғастырайық. Жалпы мынау артымызда тұрған картиналардың әр суретте бір мағына бар дейді. Сіздің жасап жатқан жұмысыңыздың әр сызығында бір мағына бар шығар. Осы төңірегінде қысқаша тоқталып айтып өтейік. Мына жерде қандай мағына жатыр және бұл сызықтарды салу барысында фантазияны, идеяны, шабытты қайдан аласыз? Енді мына мен негізгі айтайын деген ойым, мына бейнелі өнердің адамның санасындағы қалыптастыратын маңыздылығы.
Өткен біз білеміз, мысалы, исламда келген кезде каллиграфия пайда болды. Христианствода иконописный школа пайда болды. Совет дәуірінде біз соцреализм болды. Ал енді біз 30 жыл өзіміздің әлгі бостандығымызды алып, жаңадан Қазақстан құратын кезде, біз Қазақстанға жаңа визуальный форма дейміз, бейнелеу формасын ұсынып атқан ойым. Бұл форманың негізінде нелер жатыр? Енді мен как салсерлердің галереясының кураторы болғандықтан, салсерлерді зерттеген кезде біздің салсерлеріміз Бұқар Жырау, Ақтан Берілі, Шалгиіз, Мүңкібей аталарымыз осы қазақ халқының кезінде, қазақ халқы құрылған кезде, жаңадан бас қосқан кезде, ол кісілер именно осы философия арқылы қалай басын біріктіруді, жаңартуды тауып кеткен кісілер екен. Соны мен зерттей келе, біздің ақсақалдарымыз осы ұлттық философияның негізін құрып кеткенде, олар бір жүзділікке бет бұрған екен. Бұрын қазақта мақал болған, екі жүзділік деген өте жаман болып саналған қазақтар бұрын. Сондықтан біздің ақсақалдарымыз екі жүзділікті өте қатты соған мән беріп, әрбір қазақтың екі жүзді болмауындығына үлкен мән берген. Соның арқасында біз қазақ халқы батырларымыз халықты елді ойлап осындай жерді елімізді сақтап қалған. Қош, Армат Мұса, енді жаңағы мен қойған сауалымды қайта оралайық. Мынау картинада біз нені көріп тұрмыз? Ал енді мына сол ойымды айтайын деп өткенім, мына картина, мысалы, менде мына философия единства дейміз ғой, бір жүзділік, бірлік. Адам единства кезінде бір жүзділікті мен адам өзіне келу керек деп ойлаймын. Әрбір менің картинам, әрбір қазақты бір жүзділікке шақырады үйінделініп тұрған кезде. Яғни осы екі картина бір жүзділікке? Бір жүзділікке. Өйткені бізде ұлттық идеяның визуальный негізі болу керек. Әрбір үйде егер де осы картиналарымыз тұратын болса, мысалы мен достарыма үйлеріне сыйлаған кезде олар айтады, Армат, біз сен картинаның бірінші түсінбедік дейді, шындық керек дейді. Бірақ әрбір қонақтарға түсіндіру келе. Қандай сызық деп сұрақ қояды сізге? Негізінде бір жүзділік екендігінен бейімдегендіктен біз өзіміз, біздің балаларымыз бізге кейде өзімізге айтады дейді, папа, ты же говорил, что надо слово держать. Мына картина адамның сознаниесін өзгертетін болып тұр. Иә, енді сөзіңіз аузыңызда, әр картинаға қазір тоқталып өтеміз. Сізге бүгінгі біздің күніміздің сауалын қойғым келіп тұр. Жалпы дәстүр бойынша баланың ата-әжесінің қолында тәрбие алғаны дұрыс па? Сіздің ойыңыз қандай? Осы тұста. Мен әрине дұрыс деп ойлаймын, өйткені мысалы қазақ айтады ғой, ат шаппайды бап шабады, бап шаппайды бақ шабады дейді. Өйткені мына мұғалімім Шабыт университетінде, сонда келген студенттерден байқаймыз, ата жеңесінің қолында өскен бала бөлек болып тұрады, папасы мен мамасының қолында өскен бала бөлек болып тұрады. Адамды сыйлауда, білім алуда, өйткені мына біздің аталарымыз бұрыннан жылқы баптап өскен ғой. Жылқыны баптаудың өзі үлкен бір өнер деп ойлаймын. Сондықтан аталар немерелерін әрқашанда еркелетеді, ой еркіндік береді, өзінің адамның өзін табуына көмектеседі. Керемет ойыңызды, пікіріңізді білдік. Армат мырза, енді бізге хабарласқан кезекті тыңдаушымыз бар екен, пікірін білейік. Алло, сәлеметсіз бе, қайырлы таң, тікелей эфирдесіз. Алло. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Уағалейкум ассалам. Негізі немерені ата әжеге тәрбиелеген дұрыс. Сосын мен мына үкіметтің балаға сөйлеме, қатынға тиме деген батыстың нелерін бізге жат дүниелерді жоқ қылу керек. Немерге қатысты пікіріңізді білдірсеңіз енді. Жалпы немере ата әжесі тәрбиесін алған дұрыс. Дұрыс. Себебі? Себебі енді үлкен кісілер олар жаман әңгіме айтпайды, жаман жолға түспейді, тәрбиелі болады да, өз ұлтына жақын болады. Ұлтына жақын болады, дұрыс айтасыз ата. Қазақша сөйлейді. Пікіріңіз үшін көп рахмет, рахмет ата. Күніңіз сәтті өтсін, рахмет. Сонымен мінекей пікірде алмасып жатырмыз, сан алуан екіге бөлініп жатыр. Сонымен сұхбатымыз әрі қарай жалғастырайық. Енді қолыңызда ұстап алған мынандай брошюраңыз бар екен, сал сері. Бұл қандай қысқа бір материал, осы жөнінде төңірегінде айтып өтсеңіз, және атауы неге сал сері? Бұл айтып кеттім ғой, сал серілер деген бұл біздің аталарымыздың аты бұрынғы. Бұқар Жырау, Ақтан Берілі, Шалгиіз, Мүңкібей деп атаған. Бұл біздің буклетіміз, бұл буклетте біз как раз осы сал серінің үлкен экспода не болды, сонда презентовать еттік ойымызды. Көрерменіңізге де көрсетейік. Мінекей.
сыртқа. Мына жаңа көрсетіп кетейін. Мен жерде мен мына жаңа қазақ даласының гүлденіп тұрған таңбасы, қазақтың киіз үйі мен қазақтың қара қазаны. Осы линия процветания дейміз. Қазір айтып отырмыз ғой. Мына Ренессанстың өзі процветанияға жатады. Сондықтан мына менің осы ғылыми зерттеу деп айтуға болады. Осылардың ішінде мысалы мына енді көрінсе білмеймін қалай болатын. Мынау цветок жизни дейміз. Бұл үлкен өмір гүлі. Бұл әлемдік өте қатты маңызы орын алатын гүл. Менің жұмыстарымның негізінде осы философиялық форма жатыр. Процветание. Линия процветания. Маған сыртындағы бейне қызық болып тұр мына жерде. Киіз үй астында қазан. Қазан, бұл енді мына қазақтың қазаны мен киіз үйінің екеуін бір формаға келтірдім. Біз қазір мына Қазақстанның гербін кейде өзгертеміз деген бір ойлар шығып отыр ғой. Жаңа бір көзқараста соған менің өз даже ойларым бар. Осындай темада герб қазақтың киіз үйі мен қазақтың қазаны жаңа философиялық тұрғыдан линия процветания мен келтіріп отырмын осындай. Жаңа визуальный форма. Өйткені бұл менің концепцияларымды мен дүниежүзілік үлкен саммиттерде, галереяларда көрсеттім. Енді осыны қазір өз қазақ елін ұсынып отырмын осындай теманы көрсететіндей қылып. Әрбір қазақтың үйінде тұрса және тек қазақтық емес дүниежүзілік адамзаттың біз қазақ халқы дүниежүзіне бір жаңа философия жаңа ой беретіндей үлкен бір жетістіктерге жетуіміз керек деп ойлаймын осы Ренессанс дәуірінде Қазақстанда. Армат мырза, енді әңгімемізді түйіндейік. Енді көпті қызықтыратын сұрақты қойғым келіп жатыр. Енді әдетте өнер адамдары, әншілеріміз бар, бишілеріміз барлығы енді нәпақасын жан жақтан тауып жатады. Бірі тойға шығып жатса, енді бірі концерттік бағдарламаларға өз өнерлерін паш етеді. Енді осы арада суретшілер, мүсіншілер нәпақасын қалай табады? Енді суретшілер әрине әртүрлі. Біз жақында осы мына көшпенділер ойынында қатыстық. Акимат бізге қаражат бөлді. Біз үлкен симпозиум жасадық, мүсіндер жасадық қала күніне байланысты. Одан суретшілерге гонорар бердік. Және әр суретші өзінің мүсінін, картиналарын сатып, сатылымнан пайда табады. Пайда табады, солай. Жалпы негізгі табыс көзі сол болып тұр ғой, жаңағы. Енді осы мына осы үлкен Ренессанс темасына байланысты жаңаруға байланысты мен айтайын дегенім, сол заманда өнерді үлкен меценаттар қолдаған. Мысалы, Италияда біз білеміз Медичи, үлкен ана Леонардо, Микеланджело, мысалы, Ватиканның өзі қанша суретшіні кезде Тициан, ана Рафаэльдерді көтеріп кеткен. Эпоха возрождения Европадан басталып, Италиядан басталып, бірақ бір қызық айтатын зат, сол кезде эпоха возрожденияда Италия үлкен осы Азия мемлекеттерімен үлкен саудагерлік не құрған кезінде сол заманда эпоха возрожденияда содан үлкен алмасындар болған, содан мына шығыстан востоктан Европаға үлкен философия, архитектура, астрология барлық сол ислам әлемінен үлкен жетістіктер жеткен Европаға кезінде. Бірақ енді мен қазіргі өте осы үлкен Ренессанстың басталуын өте қатты қолдайтын себебім, бұл Ренессанс именно суретшілерді бірінші орынға қойған. Біз егер де Қазақстанда мына визуализация суретшілерге қатты көңіл бөлмесек, тек жаңа Қазақстан тек мына визуальный өнерге көңіл бөлгенде ғана жаңарады. Мен соны түсіндім. Өйткені сіздер қарап отырсақ, совет дәуірінде әрқашанда визуализацияға мысалы адам көзіне сенеді ғой, өте қатты көңіл бөлген. Сондықтан мына тракторлер, заводтар, политбюроның портреттері әрбір жерде сақталғаны халықтың санасына именно визуальный өнер үлкен қатты әсер етеді. Бұны біз 25-ші кадр дейміз, игра с подсознанием дейміз, адамның подсознаниясына. Сондықтан осыны қатты жеткізу керек деп ойлаймын. Өйткені именно осы Ренессанста суретшілерге егер де біз шын Ренессансты көтеретін болсақ, суретшілер бірінші орында тұру керек, визуализация. Біз 30 жылда неге кейде біз жетістіктерге жетпей жатырмыз? Өйткені біздер енді театр, артист, жазушылар, бәрі аудиал, визуал емес та. Қазір именно осы визуалдың заманы келді. Өйткені үлкен психологтардың айтуынша, адамның санасын өзгерту үшін оған визуализация көрсету керек. Біз білеміз, мысалы бағана сөзден шығады, немересі атасын көреді ғой. Сөзді Армат мырза алдағы уақытта міндетті түрде сізге студиямызға қонақ қылып шақырамыз. Әрине енді болғаннан кейін уақытымыз шектеулі. Сізге көп рахмет. Осы қысқа ғана уақыттың ішінде мардымды тұшымды бір жақсы оймен бізбен бөлістіңіз. Сізге көп рахмет. Қымбатты көрермен, дәл қазір жанға азық, көңілге медет болар жақсы сөздерге толы таңғы тілек айдарына кезек береміз.
қайырлы таң деймін. Бүгінгі күндеріңіз сәтті болсын, дендеріңіз сау болсын. Отбасыларыңыз аман болсын, отанымыз тыныш болсын. Арман мақсаттарыңызға жете беріңіздер. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Алла амандығын берсін. Еліміз гүлдей берсін, Астанамыз. Мына қасымға Тоқаев айналайын, аман болсын. Талай бата бергеніміз қабыл болсын. Қайырлы таң, Қазақстан. Қазақ халқы ешқашан ауырмай, бақытты бола берсін. Рахмет. Аман сау болсын, еліміз аман болсын. Тарихты ұмытпайық, ата-бабамызды ұмытпайық. Сол біздің енді рухымыз ғой, соны көтеріп, бәрімізге сол жұғысты болсын. Барлығына тілейтінім, жақсы көңіл күй, ашық аспан, әрқашан күліп жүріңіздер. Мемлекетіміз дамуы берсін, бізде барлық жақсы болсын. Құдай қаласа. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қазақ елі жасасын десін. Қазақ елі аман болсын. Тек қана осындай дүбірлі тойда бас қосып шапқылап, аман есен жүре берейік. Қайырлы таң, Қазақстан! Неке осындай керемет айтылған тілектер орындалсын дейміз, құрметті көрермен. Көңілімізді жадырататын әдемі ән тыңдап алайық. Бәрекелді. Браво! Керемет! Құрметті көрермен, студиямыздың төрінде белсенді өмір сүру орталығының әжелер ансамблі келіп жайғасты. Я, қайырлы таң, қош келдіңіздер. Көңілгелеріңіз қалай? Қайырлы таң. Бәрі жақсы ма? Жақсы, керемет. Ансамблдердің құрылғанда қанша уақыт болды? Үш жылдай уақыт болды. Үш жыл уақытта енді қандай репертуарлармен сіздердің ансамблдеріңіз толығып жатыр? Қанша күйлеріңіз бар? Әндеріңіз бәркім бар шығар? Жалпы енді осы ансамбль құрылған кезде күйші Батыр Жанғазы ұлы бастағантын. Сол кезде халық күйлерінен бастады ол кісі. Қазіргі таңда енді күй атасы Құрманғазы, Дина шешеміздің, Дәулеткерейдің күйлерін орындап жүрміз. Керемет. Жалпы орталықта жүргендеріңізге қанша болды? Үшілдей болды сол уақытта. Басталған кезде домбыра. Керемет. Енді жалпы естуім бойынша орталықта ансамбльден бөлек йога, вокал деп жатамыз, ағылшын тілі, тіпті тоғыз құмалақ ойындары бар екен. Тағы басқа қандай үйірмелер бар жалпы несімен қызық сіздерге? Мысалы, мен өзі басымда алатын болсам, осы домбырамен бірге, домбыра ансамблімен бірге компьютерге қатысқам. Үш ай бойы оқып, үйреніп, біраз жаңағы үйрендім, қалай қолдану көре екен компьютерді.
енді қазіргі таңдағы жоспарым енді сурет салу несіне қатысу. Мен йогаға қатыстым, айкунеге қатыстым, ЛПК-ға қатысып жатып қазір. Алтай-Алтайдан үзбей барам, қолым тиген сайын. Тоғызмалаққа қатысам, турнирге қатысып бірінші орын алдым. Шахмат бар. Менде тоғызмалаққа қатысам. Арқа өндері деген, мен соғында қатысам. Дауыстарыңыз жақсы естілу үшін мен микрофонды өзеріңізге бірден бере қойын, осыған микрофонға қолдарыңызды ұстап. Тағы да бірет айта салсаңыз, иә. Айтатын болсам, осы белсенді өмір сүру орталығы ашылғалы бері өте ризамын осы орталықтың ашылғанына. Йогаға, айкунеге және ЛПК деген жаттығуларға қатысып жүрмін. Тоғызқұмалаққа қатысып, турнирге қатысамыз, сонда бірінші орын алғанмын. Бізде осы жерде отырған кісілердің көбісі сондай мынау қызметтерге қатысып, өздерін көңілдерін көтеріп жүреді. Керемет. Осы ансамбльден басқа арқа өндері ансамбліне қатысамын. Онда хор, әндер айтамыз, жеке дауыста хормен айтамыз. Өзіміздің осы орталыққа өте ризамын. Көп нәрсе керемет. Енді өзіңізден тағы да бір сұрағым бар еді. Жалпы әр үйірмеде бір тәртіп ережесі бар шығар, бір үйірмеге жұмасына екі рет барамыз, үш рет барамыз деген секілді. Сол жайында айтып өтсеңіздер, ішкі тәртіп қандай болып жатыр? Иә, біз осы домбыра, Асылмұра домбыра ансамблінің құрылғанда, үйірмесі басталғаннан бері 5-6 адамнан басталған үйірме ғана болатын тұғын. Бұл енді Еркетаев, белсенді ұзақ өмір сүру орталығының директоры, төрағасы Еркетаев Мұхтар Дүйсенұлының қолдауымен ашылған болатын. Ол кісі бізге ұлттық аспаптар алып беріп қамтамасыз етілді. Сосын бізге жаңағы осы жетекшілікке Қазақстанның еңбек сіңірген күйшісі Батыр Темірғалиев, Батыр Жанғазиев шақырып осы үйірмені бастаған сол кісі болатын. Қазіргі уақытта біздің жетекшіміз Әкімбаева Асия ханым. Біздің құрамымыздың жас ерекшелігіміз 65-тен 75 аралығында. Әртүрлі мамандық иелеріміз, музыка саласының 5 маманы бар, жоғарғы оқу орнын бітірген врачтар бар, 4 врач бар, мұғалімдер бар. Мынандай сұрақ қойғым келіп отыр, жалпы күні кеше ғана аяқталған дүниежүзілік көшпенділер ойындарында өнер көрсетіп сіздер, этно ауылда. Жалпы несімен есте қалды, осындай шараларға жиі қатысып тұрасыздар ма? Өте жиі қатысамыз, әрбір жаңадай, бір жаңадан не бір өткен сондай нелерге, кештерге, сондай жаңағыдай шараларға өте жиі қатысамыз. Шетелге де шықпырастыр, иә? Жоқ, шетелге әлі шыға қойған жоқ біз. Бірінші боп бізді шақырады осында, Астананың әрбір шараларына. Жалпы бұнда... Апамыздан тағы бір сұрақ қойым келіп отыр. Жалпы алдағы уақытта қандай жоспарларыңыз бар, қандай алдағы осы жақын арада бір концерттік бағдарлама, я болмаса бір жарыстарыңыз бар шығар, осы төңірегінде айтып өтсеңіз, маған микрофоныңызды бере салыңыз. Аха, жауап беріңіз. Жаңа айтылып кеткенде біз енді көп деген фестивальдер қатысамыз, мысалы Ардагерлер көктемі деген Астана әкімшіліктің қолдауымен өтілген фестивальдер қатыстық. Ардагерлер көктемі, арт фестиваль және басқа да көп мерекелік іс-шараларға қатысамыз. Осы орталықта ұйымдастырылатын барлық іс-шаралардың бәрін ашылу салтанатын біз ашамыз десек, артық болмас еді. Көрмелерді ашуға қатысамыз, Өмір өзен деген көрмен аштық біз. Театрлардың ашылуына қатысамыз. Әр жерлерде біз осы өнер көрсеткен жерлеріміздің бәріне біз марапатталып жатырмыз. Марапаттарыңыз құтты болсын дейміз. Енді әудемейтінің қазақ жоқ, қазақта бір жақсы сөз бар ғой. Екі шектің бірін қатты, бірін сәліпәл кембыра, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра демекші. Бүгін студиямызға құр болып келген жоқсыздар. Мінекей күмбірлеген күйден сұхбатымызды бастадық. Енді жұп болсын дейінші, тағы бір күмбірлеген күйден төксеңіздер. Қалай? Домбырамызды кәнекей ауыстырайық. Домбыраңызды ауыстырамыз. Маған домбыраңызды бере қойыңыз, кәнекей. Екінші домбырамызды аламыз. Және әжелерден қандай күй? Ән шашу дейсіз. Ән шашу. Әжігай домбыра. Ал кеттік. Ән шашу. Бірге тамашылайық. Ештен етпейт, қайттан бастай қойыңыз.
керемет. Арай, енді жалпы таңертен ән айту кәсіби әншілердің өзіне қиын. Иә. Әжемізге бір қошеметтен қояшы, қанеке. Таңертен ұйқыдан тұрып, бірден жанды дауыста ән айту оңай емес. Сондықтан өнерлеріңіз үстем болсын дейміз. Ал сұхбатымыз әрі қарай жалғастырайық. Жалғастырайық. Енді тағы да қандай қызықтар бар орталықта, сол жайында айтып өтсеңіздер. Мүмкін біздің көрермендерімізге де қызық болып қалар. Қалай қосылуға болады сіздердің орталарыңызға? Бір кастинг болатын шығар мүмкін. Кастинг демекші, бізде мына осы домбыра, Асылмұра домбыра ансамбліне әжелерді қабылдаған кезде домбыра ұстай білетін, жаңағы арнайы музыкалық білімі болмаса да, бірақ домбыра тарта білетін адамдарды қабылдаймыз. Себебі бізде өзі жетісіне екі рет расписание бойынша жаңағы дайындық қой. Соған біз үлгереме жатамыз, ана жаңадан келген домбыраста білмейтін адамға үйретуге. Сондықтан домбыраны осылай өлең айтатын болса да қабылдап, себебі табиғи өзінің сұлқы, есту қабілеті бар, сезімтал, музыкаға бейімді деген адамдарды қабылдап, қазіргі таңда қатарымызда осы домбырада күй ойнайтын, ән айтатын 24 адамбыз. 5-6 адамнан бастадық деп айтты ғой жаңа. Енді қазір 24-ке жетті. Керемет. Жалпы осындай іс-шараларға, жаңағы көшпенділер ойыны деп жатырмыз, осындай іс-шараларға дайындық барысы қанша уақытты алады? Жаңа айттыңыз ғой, екі аптасына бір екі рет дайындаламыз деп. Біздер енді ол уақытпен санаспаймыз. Ондай жауапкершілігі үлкен іс-шараларда уже қосымша дайындалып, қосымша шақырылып, осы әжелер үйде немерені тастап келіп дайындалып атамыз. Сондықтан уақытпен санаспаймыз. Орталықтың жаңағы бос бөлмелері болса, әйтеуір соған шақырылып. Жаңа енді әжеміз әңгіме арасында немере деп айтып қалды ғой. Жалпы бізде бүгін эфиріміздің тақырыбында бір сауал бар. Сауалымыз мынадай: жалпы немерені ата әженің тәрбиесіне берген дұрыс па, ялмаса бұрыс па? Осы тақырып төңірегінде сіздің пікіріңіз қандай? Менің пікірім, жалпы мен өзім де, менің жолдасым да сол ата әженің біздің заманымызда жаңағы үлкендерін ата мен әжеге берген ғой, бауыр басуға. Бірақ енді ол әрине жақсы, бірақ кейінірек мына өскен кезде, ата әже дүниеден өткен кезде өз ортаңа, өз бауырыңа қосыла алмайтын жағдай болады екен. Себебі ол, егер ата анаң өзіңнің ата анаң бірге тұрып жатса ата әжеменен, онда білінбейді. Өз басым мен басқа ауылда тұрдым, басқа жерде өз туған әке шешеммен. Сонда ер жеткенде қиындау болады екен, үлкен кісілер дүниеден өткеннен кейін. Сондықтан әрине ата мен әженің тәрбиесі өте үлкен балаға. Қазіргі заманның өзінде де біздер үйге келгенде уже ана кішкентай немерелерімізді басқаша тәрбиелеп отырамыз. Үйде енді көбісі қазір енді мына сотка не ғой енді, қазіргі сотка заманның өзінің талабы, заманына керек зат қой ол да. Соған нетеді, а біз басқаша өзі бейіндейміз үйге келгенде, кітап оқиымыз оларға, балаларға арналған кітапшаларды, тыңдасын тыңдамасын, ол бір кезде уже бейімделеді, үйренеді бала. Жаңағы атаның, әженің оқып беріп отырғанына, соған біз жаттықтырамыз, өз басым мына балаларды үйдегі немерелерім бар, шүкір Аллаға. Балаларым бар, жақсы пікіріңізді естідік. Енді мен келесі сұрағым, енді арай көп жағдайда енді өздеріңіз осындай ауқымды концерттерде, телеарналарда жүресіздер, енді қызығатындар көп шығар, құрбыларыңыз бар шығар, менің де орталарыңа алындашы, мен де сендер сияқты шыққым келеді дейтін жандар қаншалықты көп? Өте көп. Келіп жатырғандар көп. Жаңа да айтып кеттік қой, біз жаңа музыкалық білімі жоқ болса да есту қабілеті бар, мына аспапты игеретін кішкене болса да ұстай білетін адамдары бар болса қабылдаймыз. Хош, енді қымбатты әжелер, егер сіздер әжелер хорына, ансамбліне кіргілеріңіз келсе, мүше боларыңыз келсе, кастингке шақырамыз дейші. Ал қымбатты әжелер, сіздерге әзірлеген бір шағын ойынымыз бар. Ойын жеңіл ән тақырыбына арналады. Жалпы әнді бәріміз жақсы көреміз ғой. Сол себепті сіздерге мынау экраннан қазір бізде арнайы смайликтер көрсетеді. Смайликті білеміз ғой, арнайы фотосюреттер. Сол фотосюрет арқылы қандай ән жасырылғанын табу керек. Ойын шарты түсінікті болса, қазір ең алғашқы мінекей смайликтеріміз берілді. Бұрда ақ түс бар және қасында бантигі бар. Қандай ән жасырылған? Ақ бантик. Ақ бантик. Қанеке, бір қаймасын айтайықшы. Бірден таптыңыздар ғой. Ал кеттік. Бір. Балауса қыз едің бір кезде, шашына банти байлаған, өзгеріп кетіпсің бұл күнде, көрініп ұстаса бойы.
керек, ой, бәрекелді. Ал, келесі біздің жасырылған әнімізді тауып көрейік, мінекей. Екі адам, біреуінде ақ көлек, екіншісінде жақсы бір смокинг киген. Екі жас. Жас жайында қандай ән бар? Жар, жар. Я, Канеке, Канеке, брат Черик. Ай, бәрекелді. Керемет. Бірден тауып жатырсыздар ғой. Осал емес, ал жалғастырайық келесі. Біз көмектесіп тұрамыз. Айтып отырамыз, иә, қазір сіздерге. Келесі бейнені көрсетсеңіздер. Мінекей, алма және ай. Алма және ай. Алма. Алматы түні. Алматыға жақын. Алматын түндерін ай. Қазіргі замана өлі әндер, иә? Түндерін ай. Ой, әжеміз мінекей бәрін білетін тұр ғой. Тапты, керемет. Кеттік, келесі бізде қанды ән жасырылған. Қазір экраннан көрсетіледі. Бір және бала. Бір бала. Бір бала. Ойын тұм жеңгіл. Айтып көріңіздер, Канеке. Таяқ жас бала. Рахмет, рахмет. Келесі бенені көрсе. Көз және қара деген түс қасында. Көзінің қарасы. Көзінің қарасы. Ал, кетіп көрек болғанды айтып. Көзімнің қарасы, көлімнің санасы, бірбейді, іштегі, ғашықты. Әжелеріміз жарап тұрар ай. Сонымен, келесі. Қайық және су. Қайықта. Қайықта. Әп, әрекелдіген неке бір қайырмасын. Жаңа таныс, жүрсек талғаш қайықта. Ұшқыр қиял кетіп алыс, бүйіл ашық қайықта. Керемет. Бірден тауып жатырсыздар ғой. Қайықта болды. Келесі ән. Мінекей. Мейрам, сыйлық және түн. Қандай ән жасырылған? Сырласу вальсы ма? Сырласу. Тағы да ойланыңыздар. Көріңіздер. Жоқ, жоқ, тағы да ойланып көріңіздер. Туған күн тойлатып отырған. Одан кейін бізде сыйлық, одан кейін түн. Кеш. Сонымен, туған күн кеші, бәрі келді, мінекей. Әжеліңіз бірден тапты. Тойыңа гүл алып келді, менің қуанып, қарыс алдым күлімде көптемде. Көзіңе нұр толып кетіпсің құлпырып, бір бақыт сәулесі төккенде. Бәрі келді. Білмейтін әндеріңіз жоқ екен, барлығын сөзін, мелодиясын жатқа білесіздер. Ал, мәкелес сәл бір қиын болатын шығар енді, қараңыздар. Теңіз. Жаға жай. Жаға жай. Жаға. Иә, таптыңыз. Бәрекелді. Арысың, бойында танысың, жайнаған гүлдей құрбым сен. Жағада тұрдың сен. Ал, бәрекелді, керемет. Бәрекелді. Ал, сосымен ойнымыз аяқталды. Қалай болды? Ойнымыз ұнады ма? Тамаша. Есті әндерді бір есіке түсіріп алдық. Башыларыңызға көп рахмет. Алтындай уақыттарыңызды қиып, қауырт жұмыс кестесіне қарамастан, концерттеріңіз көп, жарыстарыңыз бар алда. Соны елеп ескеріп, шақыртымызды қабыл алғандарыңызға көп рахмет. Жаулықтарыңыз желбірей берсін, өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Немере, шөбере, шөпшектің қызына тоймай осы арамызды күліп ойнап жүре беріңіздер. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін дейміз. Құрметті көрермендер, ал дәл қазір әлем жаңалықтарына тоқталып өтейік, көрейік. Аргентина тұрғындары күннің батуы мен айдың көкжиектен жоғары көтерілуін бақылады.
халықаралық айты бақылау түні жыл сайын 42 немесе қазан айларында өткізіледі. Ресми өкілдер бұл Буэнос-Айрестегі планетариде жыл сайын ұйымдастырылатын ең танымал іс-шаралардың бірі екен. Мұндай мүмкіндіктің күнде туа бермейтінін айтады. Демалыс күндері планетариде толған ай, жұлдыздар, шоқ жұлдыздар мен өзге планеталарды бақылауға болады. Бұл орын 1968 жылы ашылған және бүгінге дейін жергілікті тұрғындар мен туристер арасындағы танымалдылыққа ие. Аргентинаға жолыңыз түссе, осы орталыққа соғуды ұмытпаңыз. Әлемде талай қызық бар. Адреналинге құмар жандар таңдайтын ерекше спорт түрі слэклайн. Эстондық слэклайн спортшысы өмірін қатерге тіге тұра, Стамбулдағы Еуропа мен Азия шаһарларын байланыстыратын көпірдің бойымен жүріп өтті. Жыл сайын миллиондаған адам Босфор бұғасын көлікпен және пароммен кесіп өтеді. Ал үш дүркін әлем чемпионы тізілген жіптің бойымен 1 шақырымнан астам қашықтықты еңсерген. Ұйымдастырушылардың айтуынша, ол тарихқа шаһардың екі басын арқанмен жүріп өткен алғашқы адам ретінде енген. Италия мен Сицилия аралы арасындағы Мессина бұғазын кесіп өткен жүрегінде түгі бар жігіт ауа райының қолайлылығына міндетті түрде назар аударамын дейді. Слэклайнға кәсіби спортшылардан бөлек әуесқойлар мен қызығушылығы бар жастарда қатыса алады. Ал сіз мұны қайталай алар ма едіңіз? Яқымақты көрермен, өнерліге өріс кең демекші әжелеріміздің өнерін тамашылап тәнті болдық, және хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Жалпы бүгінгі күннің сауалын тағы да бір мәрте еске салып өтейік. Немерені ата әженің тәрбиесіне берген дұрыс па? Біздің байланыс нөміріміз 75-77-88, Астана қаласының бағыты 71-72. Иә, құрметті көрермен, хабарламаларыңызды күтеміз. Тікелей эфирдеміз, хабарласыңыздар, ой пікірлеріңізбен бөлісіңіздер. Бүгін енді эфир барысында көптеген қоңыраулар бізге келіп түсті. Пікірлерді екіге бөлініп жатыр. Сіздің де пікіріңіз біз үшін өте маңызды. Төменде көрсетілген телефон нөміріне қоңырау шалсаңыздар, бірден біздің студияға тап боласыздар. Ал дәл қазір елімізде және әлемдегі жаңалықтарға кезек береміз. Сенат депутаттары ел өңірлерін аралауға шығады. Олар аймақтарда түрлі кездесулер өткізіп, елімізде салынатын атом электростанциясына қатысты ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Бұл мәселе бойынша қазір халықтық штабы құрылып, жұмысын бастап кетті. Оның құрамында сенаторлар да бар. Штаб мүшелері ірі кәсіпорындарда болып, еңбек ұжымдарымен де кездесуде. Жалпы энергетикалық қауіпсіздігімізді қамтамасыз ету үшін АЭС салу маңызды. Ал бұл референдум халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының нақты көрінісі, дейді палата төрағасы Мәулен Әшімбаев. Түркістан қаласына ерекше мәртебе берілуі мүмкін. Бұған шаһардың түркі мемлекеттері ұйымы мен түркі әлемінің рухани астанасы ретінде танылуы себеп болған. Бұдан өзге халық санында күрт өскен, бүгінде облыс орталығындағы тұрғындар саны 2017 жылғы 160-тан 220 мың адамға дейін көбейген. Шаһар соңғы кезде туристік бағыт ретінде дамып жатыр. Қалаға ерекше мәртебе беру туралы заң жобасы мәжілісте талқыланды. Егер құжат қабылданса, қала аумағында тарихи мәдени мұра объектілеріне қауіп төндіретін құрылыс пен шаруашылық қызметті жүргізуге тыйым салынады. Оларға жақын маңда салынатын нысандардың биіктігі, дизайны мен түр-түсіне арнайы талаптар қойылады. Ал қалада қызмет көрсету деңгейін жетілдіріп, ұлттық қолөнер саласын дамытуға қаржылай қолдау көрсетілмек. Сонымен қатар қала әкімдігі мен мәслихатына қосымша 34 құзырет беріледі. Таң берекелі болсын, эфирімізге жаңадан қосылған көрермендер болса, баршаңызға қайырлы таң тілейміз. Қымбатты көрермен, бүгінгі күннің сауалын тағы да бір мәрте қайталап өтейік. Немерені ата әжесінің тәрбиесіне берген дұрыс па? Біздің байланыс нөміріміз 75-77-88, Астана қаласының бағыты 71-72. Хабарласыңыздар, ой пікірлеріңізді жеткізіңіздер, біз үшін ол өте маңызды. Иә, біз күтеміз. Енді мінекей телефон айтқанымыз осы еді, хабарласқан тыңдарманымыз бар екен, көрерменді тікелей эфирге қосайық. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Негізі бүгінгі қосылып жатқан тақырып дұрыс деп ойлаймын. Өзім үйленгенмін, екі бала шағам бар. Қазіргі таңда ата әжесінің қолына бергенмін. Негізі бүгінгі тақырып жақсы қозғалып жатыр деп ойлаймын өз басым. Өзіңіздің жасыңыз нешеде? Ау? Жасыңыз нешеде? Жасым 28-де. Бәсе, дауысыңыздан жас екеніңіз көрініп тұр. Енді өзіңіз ата әженің қолында өстіңіз бе, әлде ата-ананың? Өзім ата әжемнің қолында өскенмін.
Сондықтан, балаңызды атайшын қолына бердіңіз ғой. Енді жастарға көбінде бір мәселе өте қиын болып жатады, баласын сағынады, иә, өз баласын сағынып жатады. Осы орайда сіздің тарапыңыздан қалай енді күнделікті барып тұрасыз ба, әлде жұмасына бір рет көрсесіз бе балаңызбен? Қалай көңіл бөлесіз сіз балаңызға? Барып тұрам, ата-әжеммен өзіме де, балаларымды да сол апарып ауылға. Қолдарында болады демалыс уақыты. Керемет, рахмет хабарласқаныңызға, ой-пікіріңізбен бөліскеніңізге. Сау болыңыз, күніңіз сәтті өтсін. Енді біз бала тақырыбын жалғастырайық. Сәбилер туралы бір қызықты ақпарат бар екен. Иә, былтыр Қазақстанда 388400 сәби дүние есігін ашыпты. Иә, ал 2024 жылдың 8 айында Түркістан облысында 30973 сәби, Алматыда 29000, Астанада 23330 сәби, ал Шымкентте 23935 нәресте дүниеге келіпті. Ал солтүстік Қазақстанда туу көрсеткіші төмен. 8 айда 4313 ел ғана босаныпты. Я, егер осы сәбилердің бәрі аман есен, дендері сау болып, ер жетіп, бой жетсе, Қазақстанның гүлденуіне жаңа буын дәл осылар болады. Я, ал баланың енді дені сау болу үшін ана сүтінің маңызы зор. Ендіше сәби саулығы туралы жып-жылы бене материалға кезек берейік. Дүниеге сәби келгенде ана үшін қуаныш пен уайым қатар жүреді. Басқа шаруан айтпағанда, баламды қалай еміземін, сүтім дұрыс шықпаса не істеймін деген сауалдар жас ананы ойландырып қоятыны рас. Оның үстіне жаңа босанған әйел емізу кезінде де қиындықтарға тап болады. Көбіне аналар дұрыс баланы ұстамайды. Сондықтан көбісі сонда жалып жасайды, менде лактация жиі болады, менде жарылып кетті, осылай ұшы, кеуден ұшы. Сондықтан баланы қалай ұстау керек? Ең біріншіде ана өзі дұрыс отырып алу керек. Өйткені кейбір аналар баланы алғанда бірден кеудесін алады да, бірден былай отырып алады, осылай емізеді, ол дұрыс емес. Айтқандай, жарылу сияқты қиындықтар бала емізген кезде ананың дұрыс тәсіл қолданбауынан болады. Сәби омырауды ала алмағаннан кейін кеуде сүттен босап үлгермейді. Сәйкесінше сүт бездері қабынып, ауырсыну пайда болады. Но егер де ана техникасын дұрыс салмаса, шелекте банкалап маздарды жақса да жазылмайды. Тек қана техникасын дұрыс салса, ананың ұшы сразу жазыла бастайды. Неге десеңіз, ананың баланың омыраудың ұшы аузында болады баланың. Екі растворда анан сүті, ішінде флорасы бар, pH средасы бар, сосын баланың слюнасы дейміз ғой, сілекей солевой раствор ол дұзды, сол екі растворда трещина болған ұшы уже жазыла бастайды. Дұрыс берген сайын, бір-екі бергеннен кейін уже тартыла бастайды, анаға бала ауырпа емеді. Ауырсыну пайда болса да сәбиіңізді емізуді тоқтатпаңыз. Есіңізде болсын, емі процесі екі жақтың, яғни сіздің және нәрестеңіздің тарапынан жасалған еңбектің арқасында қалыпқа келеді. Дәрігердің айтуынша, баланы күштеп емізудің қажеті жоқ. Олар сүттің иісін сезіп, омырауды өздері ақ тауып алады екен. Ананың омырауында железе Монтгомери деген болады ареолада. Өзі табиғаттың сондай ананы дайындап қою, емізетін алдында осын бәрін дайындап қояды. Өйткені мұнда железелер уже ананың сүтін иісі шығады. Сондықтан тегізе берген сайын бала, өйткені омырауды көрмейді ғой, тегізе берген сайын бала иісінен басын көтеріп, аузын ашып қатты іздей бастайды. Сондықтан бала бұрла береді, ол, конечно, заңды, ол білмейді қайда екен омырау. Біресе оңға, біресе солға, сондықтан ана тегізе беру керек. Бала өзі бұрлатты, сәл ғана аузын ашса салмаңыздар. Бала ашып, тегізе бересіздер, пока қатты аузын ашқанша. Аузын ашып, басын көтере керек. Ана баланы бетін көру керек. Кейбір сәттерде анасы вирустық инфекциямен ауырып, баланы басқа бөлмеге оқшаулап, жасанды сүт қоспаларына ауыстырып жатады. Керісінше бұл жағдайда емізу процесі тоқтамау керек дейді мамандар. Осы кезде сүтпен бірге бөлінетін антиденелер сәбиге пайдасын тигізбесе, зиян болмайтыны анық. Қымбатты көрермен, сүйінші қазақ студенттері Францияда өтіп жатқан WorldSkills 2024 халықаралық чемпионатында топ жарды.
Я жұмысшы мамандықтардың рөлін арттыруға бағытталған жарысқа 69 мемлекеттен 1500-ге жуық студент қатысыпты. Ұлттық құрамамыз командалық есепте 7 жүлде еншілеп тарихи жеңіске жетті. Я дәл қазір біз Zoom арқылы технологиялық колледждің директоры Разбек Ләззат Мұрат қызымен тікелі байланысқа шығамыз. Ләззат Мұрат қызы, қайырлы таң. Бізді есіп тұрсыз ба? Қайырлы таң баршаңызға, иә. Әуелі тарихи жеңіспен құттықтаймыз. Рахмет, өздеріңізге де құтты болсын. Иә, барша ел. Ұзағынан болсын. Енді сұрағымызды әуелі осы жарыс төңірегінен бастайықшы. Жарыс қалай өтті? Еліміздің нау студенттерінің деңгейі қаншалықты биік болды? Жеті орында жеңіп алдық деп жатырмыз. Ол қандай орындар, қандай номинациялар бойынша? Жалпы Франция мемлекетінде Лион қаласында әлемдік деңгейдегі сайыс өтті. Бұл тартысты сайыс болды. Өйткені бұл жерде Франция мемлекетінде ұйымдастыру деңгейлері өте жоғары деңгейде болды. Ұйымдастыру жағында 69 мемлекет қатысты. Қазақстан Республикасы жалпы командалық есепте 63-ші орыннан 13-ші орынға көтерілді. Бұл біздің мемлекет үшін өте жоғары жақсы көрсеткіш. ТМД елдердің арасында Қазақстан топ жарып бірінші болып тұр. Бізден Қазақстаннан кейін Өзбекстан бір медальон, басқа ТМД мемлекеттерінің елдерінде орын алған көрмедік. Десе де бізден озып алтынға иеленген Қытай мемлекеті болды. Оңтүстік Корея сонымен қатар. Ой, кешірім өтінем. Байланыс үзіліп кетті. Жоқ, біз сізге естіп тұрмыз. Иә. Алтынға иеленген Оңтүстік Корея мемлекеті болды. Бразилия, Франция мемлекеттері. Десе де ұлттық құрама командасының потенциалы қаншалықты жоғары екен, бұдан да биік көрсеткіштерге жетуге болатына біздің көзіміз жетті. Енді мынандай сұрақ. Жалпы осы жарыстың аяқталуы кеше ғана болды ғой. Жалпы оқушылар, студенттер елге аман есен оралды ма? Жағдайлары қалай деген сияқты? Студенттер де, бапкерлер де үлкен мотивация алды деп ойлаймын. Біріншіден, кеше елге қайтты студенттерде және ұлттық құрама командасы бүгін Астанаға жетіп қалды деп ойлаймыз, жетіп қалатын уақыттары болды. Жалпы 30 компетенция бойынша, жұмысшы мамандықтар бойынша өзінің жұмыстарын көрсетті. Біздің студенттер бұғанға дейінгі ең жиі кездесетін мәселе бұл тілдік барьер. Евроскиллс дейміз, әлемдік деңгейдегі сайыстарда біздегі қатысушылар ағылшын тілін білмей жатады. Міне, биыл ағарту министрлігі бұл мәселеге ерекше қатты дайындықпен келгенін көрдік. Себебі талап акционерлік қоғамынан келген бапкерлер, жалпы команданы бастап келген мамандар ағылшын тілін жетік меңгеріп, өзінің ойларын ашық жеткізіп, жалпы өзінің позицияларын ашық жетіп жатқанларын көрдік. Бұлда біз үшін біздің команданың жетістігіне жетігі көмектескен тағы бір көрсеткіштердің бірі болды. Ендігі келесі сайыс Қытай мемлекетінде болады деп күтілуде. Десе де Қазақстанның әлде потенциалы жоғары. Біздің студенттеріміздің мүмкіндіктері өте көп, себебі жалпы жабдық колледждердің жабдықтау жағынан да біздің еліміз басқа мемлекеттерге қарағанда көшілгер екенін байқадық. Сондықтан бізде бұндай сайыстарда топ жарып жүлделі болу үшін біздің студенттерде мүмкіндік бар. Ләззат Мұратқызы, жаңа сөз арасында өзіңіз айтып кеттіңіз, тарихи жеңіске қол жеткіздік деп. Бұл тарихи жеңіске қол жеткізу үшін қандай факторлар әсер етті? Неге бұған дейін бұндай жоғарғы нәтиже көрсете алмадық? Жалпы тарихи жеңіс деп айтамыз, бұл жеті медаль деп айтылып кетті. Кеше медальіміз жеті медальон. Әрбір мамандық бойынша жеті медальонға ие болдық.
Енді бұғанға дей, жалпы бұл World Skills деген жай ғана көп сайыстың бірі емес. Бұл әлемдік деңгейдегі өте үлкен қозғалыс. Бұл сайысқа, бұл қозғалысқа біріншіден ілігу өте қиын. Бұған екінің бірі әйне алмайды. Біріншіден біз өзіміз көрдік, жалпы тек қана сенің кәсіби, өз маманның хас шебер майталман болу бір бөлек, сенің тұлғалық болмысың, қатысушылардың жүріс-тұрысы, қимылы, әрекеті, жымиюы, әрбір ішкі мәдениетіне, барлығына жоғары баға беріледі. Жалпы бұл сайысқа іліккен мамандар нарықта сұранысқа ие, және де бұл сайыс жалпы студенттердің көпшіліктің өмірін өзгертіп жеретінде үлкен бір қозғалыс, әлемдік деңгейде қозғалыс. Сондықтан да Қазақстанның бұл қозғалысқа ілігіп, топты жарып, жақсы көрсеткіштерге ие болып жатқаны бұл өте үлкен жетістік. Кәсіпті үлкен жетістік. Ләззат ханым, жаңа медальон, медаль деп айтып қалдыңыз. Сол екеуінің айырмашылығын бір түсіндіріп өтсеңіз қысқаша ғана. Иә, медальон дегеніміз, медаль дегеніміз бірінші, екінші, үшінші орындар алғандарға беріледі. Ал енді медальон дегеніміз әрбір мамандық бойынша ең үздік болып саналған студенттерге берілген. Ол медальонның өзіне жету өте оңай емес. Мәселен, Қазақстаннан төмен тұрған Америка Құрама Штаттарды, Біріккен Араб Әмірлігі, басқа да Еуропадағы көптеген елдер ондай медальонға жете алмай қалғандарын көрдік. Сондықтан ал енді бірінші орын ал 90% алтын медальға ие болған Қытай мемлекеті болды. 90% мамандықтар бойынша әсіресе техникалық жағынан жасанды интеллектіге қатысты, автоматизацияға қатысты кез келген сала бойынша Қытай мемлекетінің студенттері өте жоғары деңгейдегі дайындықты көрсетіп жатты. Бұл енді жай ғана бір жылдың ішінде дайындала салатын сайыз емес қой. Мәселен, Қытай мемлекетінде туа сала сол жаңа самородық деп айтады ғой, дарынды, таланты болып келе жатқан жастарды, өте көп жастарды көрдік. Оңтүстік Кореяда осы техника жағынан, автоматизация жағынан өздеріңіз білесіздер, әлемдегі алпауыт мемлекеттердің бірі, ол жерде де жоғары деңгейді көрдік. Десе де біздің студенттерге де қалпыныс, потенциал өте жоғары екенін көріп бізде үлкен сол қуанып жатырмыз. Жақсы, Ләззат ханым, енді сұхбатымыздың соңғы сұрағына да келіп жеттік. Сізге енді қызықтырып тұрған сұрақтарымыз өте көп, десе де уақытыңыз тығыз. Жалпы мынау шетелдік өзге елдердің студенттерінің дайындығын қаншалықты деңгейде бағалайсыз, және олардың осы жарысқа деген дайындығы қаншалықты жақсы болды? Біріншіден Франция мемлекетіндегі, жалпы Европа мемлекеттерінде бұл сайыстар мемлекет басшысының деңгейінде өтіп жатқанын білеміз. Осы WorldSkills сайысының ашылуына мемлекет басшысы Эммануэль Макрон мырза қатысты. Жалпы бұл енді студенттердің бұл жерде енді студенттердің ішіндегі ең бір әлемдік деңгейдегі жоғары кәсіби біліктілікті көрсететін сайыс, сондықтан да өте жоғары деңгейді көрдік. Біз мынау Қытай мемлекетінің әсіресе студенттерін көргенде таңғалып жатқан жайттарымыз да көп болды. Себебі олардың қаншалықты дамып кеткенін, қаншалықты жоғары кәсіби деңгейді көрсетіп жатқанын байқадық. Әрине, бұл қозғалысқа тағы да айта кетейін, жалпы ілігу бұл қозғалыста топ жару, бұл қозғалыстың ортасында, бұл ортада жүрудің өзі кәсіпті білім беру саласындағы үлкен жетістік. Ләззат ханым, дұрыс айтасыз. Ендеше еліміздің студенттеріне алдағы жарыстарында сәттілік тілейміз. Иә, өзіңіз айтпақшы, қарсыластар осал болған жоқ, десе де топ жарып мінекей 7 медальонды жеңіп алдық. Бұл жеңіспен барша қазақ елін шын көңілден құттықтаймыз. Өзіңізге сәттілік тілейміз. Елге аман-есен оралыңыз. Рахмет.
Қымбатты көрермен, хабарымызды әрі қарай жалғаймыз. Бүгінгі күннің сауалын тағы да бір мәрте қайталап өтейік. Немерені ата-әженің тәрбиесіне берген дұрыс па? Біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыз 75-77-88, Астана қаласының коды 71-72. Я хабарласыңыздар, тікелей эфирдеміз. Біз сіздерді күтеміз. Алдай қазір енді шағын... Я, енді алдағы уақытта бізде әлі де сұхбаттарымыз бар, қызықты айдарларымызды сіздер үшін әзірленіп дайын тұр. Сіздердің қоңырауларыңыз аса күтеміз. Жалпы меніңше, мен өзімен ата-әженің тәрбиесінен өстім. Әлгінге дейін сол әжемнің айтқан сөзі өсиеті есімде қалып қойды. Мәселен, бір көрші қолаңнан бір ыдыс алған кезде ыдысты бос қайтарма дейді. Қолында ештеңе түгін жоқ болса, еш болмаса ішіне суды құйып бер дейді. Енді бек хабарласып тұрған көрерменіміз бар екен. Желге қосайық. Ой пікірмен бөліссеңіз. Қайырлы таң, естіп тұрмыз, тыңдап тұрмыз сізді. Иә, қайырлы таң. Менің ойымша жаңағы баланы ата-анасы, әжесі үшеуі бірігіп тәрбиелеген жақсы ғой деп ойлаймын. Егер де әженің тәрбиесінде болса, әженің әлдейін, әженің ертегілерін тыңдап өсет, біздің қазақ ертегілері тұнған тәрбие ғой. Сол ертегіні тыңдау арқылы, есту арқылы сәби өзінің бойына адамгершілікті, жақсы қасиеттерді, қарапайым болуды, үлкенді құрметтеп сыйлауды үйренеді. Қазір нағыз әжелер жоқ қой, сол арқылы сол әже арқылы жақсы тәрбие алады ғой деп ойлаймын. Өзіңіз әжесіз бе? Ата-аналарының қол тимейді ғой, детсадқа апарып тастайды, таңертеңнен кешке дейін детсадта болады. Екі ортада мектепке барғанша сөйтіп жүреді. Апай, есіміңіз кім? Сізбен таныспадық, есіміңізді айтып өтсеңіз. Қай өңірден хабарласыңыз? Аха, қай өңірден хабарласыңыз? Құшанова Жұмасұлу, Атырау облысы, Дамбы селосы. Керемет. Енді өзіңіз әжесіз, немереңіз бар шығар? Менің немерем бар. Өзіңіз қолыңыз. Бауырымда болды немерем, Айхат деген. Қазір 20 жаста. Енді жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, нағыз әжелер жоқ деп айтып өттіңіз. Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, нағыз әжелер қазір жоқ деп. Өзіңіз қандай әжесіз, қандай тәрбие бересіз? Мен өзім, білмеймін, дұрыс әжемін деп ойлаймын. Атыраудағы қазақ аналарының ұйымындамын, ауылдағы әжелер ұйымын басқарам, недегі Дамбы селосындағы сондай жұмыстарды атқарам. Белсенді әжесіз ол демек. Сол нағыз әже болғанды жақсы көрем. Балаға да сондай қазақилық. Керемет, сізге көп рахмет. Елге, аймаққа бізден дұғай сәлем жолдаңыз, хабарластырыңыз, пікіріңіз үшін көп рахмет. Енді әжеміздің әдемі әңгімесінен кейін, әдемі бір әнге кезекті беріңіз келіп отыр. Хабар арнасынан алысамаңыздар. Баршаңызға қайырлы таң достар, эфирімізге жаңадан қосылған көрермендерге күн сәтті өтсін дейміз. Құрметті көрермен, бүгінгі күннің сауалын тағы да бір мәрте қайталап өтейік. Немеренің ата-әженің тәрбиесінде берген дұрыс па? Біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыз 75-77-88, Астана қаласының байланыс нөмірінің коды 71-72. Өз ойларыңызды бізге жолдаңыздар. Тікелей эфирдеміз. Қабарымызды жалғастыра, қыркүйек айының соңында халық қаһарманы ән өнерінің падишасы Роза Бағланова апамыздың атындағы халықаралық вокалдық конкурс өтеді. Бұл конкурсқа кімдер қатысады, қатысушыларға қойылатын талаптар қандай, осы сұрақтарға жауап алу үшін студиямызға Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, мәдениет саласының үздігі конкурс ұйымдастырушыларының бірі Нұрболат Арзамасты қарсы алайық. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Қош көрдік. Көңіліңіз қалай? Тамаша, мынау бүгін сейсенбінің таңғы шапағымен ұйқымызды бірден оян бағдарламасы болып жатыр екен деп келе қалдық. Қалай ояндыңыз? Жақсы тамаша, сіздерге де қайырлы таң деп жақсы тілектер айтамыз. Енді конкурс төңірегінде әңгімемізді жалғастырайықшы. Бірінші кезеңі онлайн форматта өтті білеміз бойынша. Халық қаһарманы Роза Бағланова апамыздың атында өтіп жатқан конкурс бұл өзі үрдіс. Осының алдында бірнеше рет өтіп келе жатыр ғой енді. Бұл үрдіс сол дәстүр ретінде жалғасып келе жатыр. Міне нешінші рет өтіп жатыр осымен нақты? Жалпы Қазақ концертке Роза Бағланованың есімі берілгелі 3-4 жылдың шамасы болды. Ал байқаудың ұйымдастырылып жатқанын мен екінші рет қана естіп жатырмын. Екінші рет қойдым. Өйткені түсірілім жағынан архивтерді ақтарып қарап отырғанда екінші рет болып жатыр.
Жалпы бұл Роза Бағланова апамыз енді халық білет, ел білет, ол кісінің еңбегін алыс жақын шет мемлекеттерді жаңа өнер көрсеткен жөнінде жалпы хабардармыз, сондықтан ол кісінің репертуарында бірнеше халық әндері бар. Әртүрлі ұлттың әндері бар. Болат мырза, енді әңгімемізді сәл бір үзе тұрайық. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, не айтады екен, бірге тыңдап көрейікші. Сәлеметсіз бе, қайырлы таң. Тікелей эфирдесіз. Қайырлы таң, тыңдап тұрмыз. Саламатсыздар ма, қайырлы таң. Сәлеметсіз бе, иә, аты жөніңіз, қай өңірден хабарласып тұрсыз? Мен Алматы қаласынан, Бақытжан есімім, 65 жастамын. Біздің ұлтымызда ата бабамыз айтып кеткен бір ұлағат сөз бар ғой, қарты бар үй қазына деп. Бұл немере деген ол ыстық, өз балаңды өскенше, немерені өлгенше бағасын дегендей. Ата ананың тәрбиесі бір басқа, ал үлкен ата әженікі бір басқа. Біз енді советтің қалдығымыз ғой, советтің ұлтағымыз. Сол кезде бізді тәрбиелегенде қызды ренжітпе, адам баласының ала жүрім аттама, адамды алалама, жақсылыққа қарай бет бұр, осындай тәрбиемен. Енді қазіргі жаңа бір атыраулықта бір көрермен айтып кетті ғой, қазір әжелер жоқ қой, апалар жоқ қой деп. Оның бәрі қазіргі келіндерге байланысты. Келіндер қазір 21-ші ғасыр электротехника дамыған соның өзінде де бала тәрбиесін ұмытпау керек. Иә, дұрыс айтасыз, Бақытжан мырза. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Эфирдеміз. Хабар қосулы болсын. Нұрболат мырза, енді кешірім сұраймыз. Бізде бүгін эфиріміздің бір тастаған тақырыбымыз бар. Ол өзіңіз түсінген боларсыз. Немерені ата-әженің қолына тәрбиеге берген дұрыс па, бұрыс па? Енді осы орайда өзіңізде сол бір тақырыпқа тартқым келіп отыр. Пікіріңізше, немерені, яғни баланы ата-әжесінің қолына тәрбиелеуге берген дұрыс па, бұрыс па? Жалпы енді бұрын, енді өзім көру бойынша бұрын үлкендерін, үлкен ата-әжесінің қолына берген ғой, енді негізі психологиялық тұрғыдан әр бала өзінің ата-анасының тәрбиесінде болған дұрыс деп ойлаймын. Әрине, атасы мен әжесінен ажыратып бөлек жаңында мүлдем атамысы мен әжесіне бере салу деген қате ұғым деп ойлаймын. Өйткені бала кішкене қиналады өмірден. Енді олай бұлай болып кетіп жатса ата әжесі балаға кішкене қиындық соғады. Сонда психологиялық тұрғыдан ата анаға да бір ренші болуы мүмкін. Иә, ренші, өкпесі болуы мүмкін. Сондықтан бала деген әр бала өзінің ата анасымен ата-анасының тәрбиесінде болады. Жақсы, пікіріңізді білдік. Енді тақырыбымызға қарай ойысайық. Жалпы біздің бүгінгі тақырыбымыз енді халық қаһарманы Роза Бағланова атындағы конкурс жайында өріп жатыр ғой. Енді осы төңірегінде конкурс жайында айтайықшы, иә, бізге берген уақыт тығыз, сондықтан маңызды жерлерін ғана айтайық. Иә, жалпы конкурс өте ауқымды өтіп жатыр биылғы жылы. Қанша ел қатысып жатыр? Мынау осы ТМД елдерінен жаңағы Өзбекстан, Қырғызстан, тағы да біраз елдерден қатысып жатыр, қатынасушылар бар. Бас аяғы қанша қатысушы? Бас аяғы енді іріктеуден 44 қатысушыдан 16 қатысушыды таңдап алдық. Сол іріктеудің жаңа әділқазы мүшелерінің ішінде мен өзімде болдым. Сол онлайн бағытта өтті. Сосын кейін енді бұл конкурстың жалпы өтетін уақыты осы 28-29 қыркүйек. Сол жұлдызында өтеді. Жалпы енді бұл байқаудың өтетіні жайлы Қазақ концерттің жаңа Инстаграм парақшасы жариялаған болатын. 44 қатысушы дедіңіз. Тым аз деп ойламайсыз ба халықаралық байқауға? Жалпы енді одан да көп жазылды ғой. Енді сол іріктеп отырды. 44-ті өтті, иә? Иә, 44-ті өткенде сол ең ішінде жақсы деген қатысушы жақсы орындағандарды 16-сын ғана таңдап алды. Енді ол 44-тен де көп қатысушылар болды. Сол іріктеп алып келіп межесіне жаңа 16 қатысушыны қалдырдық. Сәттілік тілейміз, Нұрболат мырза. Енді бүгін студиямызға құрғалы келген жоқсыз, аспаппен келдіңіз. Білуімізше сіз 100 тілде ән шырқайсыз. Көрерменіміз тағатсыздана қазір күтіп отырса керек. Қазір қандай тілде ән шырқаймын сізге? Қонақ кәде сұрасақ. Мен көп тілде орындап жүрмін ғой эфирде. Осы жаңа Роза Бағланова апамыздың
ән қоржынан, жаңа репертуарынан сәулімен орындап берем. Қалған. Іске сәт. Қабамыз. Бір қайырма, бір жаңа шумағын орындап берем. Жақсы. Аяғыма кигенім былғар етек сәулем ай, қабанымнан барадай ызғар өтіп сәулем ай. Жақсы болсаң келерсің судан өтіп сәулем ай, жаман болсаң қаларсың суға кетіп сәулем ай. Ахау, сәулем, сәулем, сәулемсің басымдағы дәуренсің. Жақсы болсаң сәулемсің, жаман болсаң әуренсің. Жақсы болсаң сәулемсің, жаман болсаң әуренсің. Керемет. Қошемет, қошемет, керемет. Енді Роза Бағланова апамызды айтып отырмыз. Осы орайда бүгін студиямызға өзіңіздің әріптесіңіз, әнші, бұл жестіңді әнші келіп қапты. Арай, кім келіп жатыр? Өзің жасапты таныстыр көтсен. Қазақ концерт. Роза Бағланова атындағы Қазақ концерт ұйымының солисті. Қош келдіңіз. Төретіңіздер. Қош келдіңіз. Отырамыз. Қалыңыз қалай? Жаңадан бері енді тілімізге тиек етіп, осы Роза апамыздың байқауын айтып отырмыз. Өзіңіз әнші екенсіз. Жалпы сол байқауға келген әншілердің дайындық деңгейін қаншалықты жоғары бағалайсыз? Жоғары деп ойлаймын. Жалпы Қазақстанда эстрада әншілерінің деңгейі өте жоғары. Жақында Португалияда халықаралық конкурста мен жюри болдым. Байқадым, біздің әншілеріміз енді нағыз таланттар. Феномен дейсіз. Феномен, шынымен де, иә. Оның сыры неде? Бәлкім сол дайындық мектебінің мұғалімдерін жақсы болуы. Мұғалімдері бар, дала өні деген бар, тембр деген. Біздің, иә, қазақтың тембрі керемет, шынымен де. Сосын алдын ала конкурс жайладық. Өте көп адам заявка берді. Сондықтан, иә, иә, иә. Қазақ концертінің аты бар, Роза Бағланов біздің әншіміз, иә, үлгі тұтар апамыз. Сондықтан өте жақсы конкурс болады деп ойлаймын. Енді өзіңіз жаңа әнші деп таныстырдық қой, өзіңіз енді қонаққа деп сұрамасақ болмас. Қандай ән шырқаймыз? Роза апамыздың репертуарынан халық әні Ахау Керім. Ахау Керім. Қымбатты көрермен Ахау Керім. Айтамыз. Бірге тыңдайық. Төретіңіз. Айналайын қарағы, алтыным ай ақшы сүнді көргенде балқыдым ай. Көрмегелі көп айды, жүзі болдау есен аман жүрмісін. Алтыным ая, Ахау Керім бұран белім, күнде жиын, күнде той, жүрген жерің ай. Ай-ай сарым, сәуле жаным, сағынғанда қайдедің ғашық жарым. Ризамын жан қалған, сертке жетсен қиын қыстау жерлерден аман өткен ай. Бір шыбындай жанымды құрбан едем ғашық. Бұран келін, күнде жиын, күнде той,
жүрген жерің ай. Ай ай сарым сәуле жаным, сағынғанда қайдеді қашық жарым. Студиямыздың қонақтары болған Нұрболат Азамасылы және де Гүлнара Көшенова. Сіздерге көп рахмет. Роза Бағланова апамыздың ән падишасының елеп ескеріп, өшпей тұғын әнін орындап, бүгін студиямыздың сәнін келтірдіңіздер. Роза апамыздың байқауы сәтті өтсін және сіздерге де алғыс білдіруіміз керек. Осындай Роза Бағланова апамыздың байқауды ұйымдастыруына себепкер болып жатқандарыңыз үшін. Қымбатты көрермен, тағы да бір айта кететін жайыт, бүгінгі эфиріміз ерекше өтті, себебі барлық келген қонақтарымыз, әжелеріміз де барлығы дерлік 100% жаны дауыста арнайы сіздер үшін ән шырқады. Я енді міне көзді ашып жұмғанша 3 сағатта сыр ғып өте шықты. Біз сіздермен ертең тағы да тікелей эфирде жүздесеміз. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.